Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Біз сіздермен курсымызды бастаймыз. Енді мына кішкене техникалық ақауларға байланысты 13 минут кешігіп бастадық, 13 минут аяқтаймыз кешігіп. Біздің бүгінгі курсымыздың тақырыбы қазақ тілі мен әдебиет пәні мұғалімдерінің кәсіби құзыреттілігін дамыту. Менің аты жөнім сіздердің курс жетекшілеріне және тренер Арзымбетова Салтанат Жақсылыққызы, осы өрлеу біліктілік арттыру институтының инновациялық білім беру және ақпараттық технологиялар кафедрасының аға оқытушысы және тренермін. Біздің курсымыз қазақ тілі мен әдебиет мұғалімдерінің кәсіби құзыреттілігін дамыту тақырыбы бойынша жұмыс жасаймыз. Бағдарламамыз оқыту форматымен таныстырып өтетін болсам, қашықтан оқыту бұл 3+5 бағдарламасы бойынша жұмыс жасаймыз. 80 сағаттық курс, 3 сағат онлайн, 5 сағат офлайн, яғни тыңдаушының өзіндік жұмысы ретінде біз жұмыс атқарамыз. Сіздермен бірге 9 пен 10-ның арасында 11-ден 15 минут уақытта жұмыс жасайтын боламыз. Қазір енді 11:30-ға дейін жұмыс жасаймыз. Содан кейін 11:30-нан сағат 3:30-ға дейін біз сіздермен WhatsApp желісі арқылы, электрондық почта арқылы сіздермен жұмыс жасайтын боламыз. Бұл түсінікті ғой деп ойлаймын сіздерге. Келесі, енді біз өзіміздің бағдарламаның модульдермен танысып өтейін, сіздер таныстырып өтейін. Бағдарламаның мазмұндық жүйелері, біз осы 5 модульмен жұмыс жасаймыз. Біз сіздермен осы 80 сағаттық курста. Бұл бірінші нормативтік құқықтық модуль. Бұл білім беру саласындағы мемлекеттік саясаттың негізгі бағыттарын жүзеге асыру механизмдерін қарастырамыз. Психологиялық педагогикалық модульда педагогтардың кәсіби құзыреттіліктерінің психологиялық педагогикалық негіздерін туралы айтамыз. Мазмұндық модульде жаңартылған білім мазмұн талаптарына сай қазақ тілі мен әдебиет пәні мұғалімінің кәсіби құзыреттілігін қамтамасыз ету бойынша жұмыс жасаймыз. Технологиялық модульда қазақ тілі мен әдебиет пәні мұғалімдерінің IT құзыреттілігін дамыту бойынша жұмыс жасаймыз. Соңында валидативтік модульде қазақ тілі мен әдебиет пәні мұғалімдерінің кәсіби мүдделері, сұрақ түрлерін құрастыру әдістері, эссе жазу әдістемесі бойынша біз сіздермен жұмыс жасайтын боламыз. Яғни біз жұмыс жасаған уақытта әр нәрсенің өзінің нәтижесін көруіміз керек, оның өзінің бағалау түрлері бар, сондықтан тыңдаушылардың білімін бағалау түрлеріне біз бақылау ретінде кіріс және шығыс сауалнамасын аламыз. Шағын сабақтар таныстырылыммен жұмыс жасайтын боламыз, соңында қорытынды тестілеу аламыз. Нәтижесінде тыңдаушылар не нәрсеге қол жеткізеді? Яғни, нені түсініп шығады? Орта білім беру жүйесінде мемлекет саясатының принциптері және негізгі бағыттарын, білім беру мазмұнын жаңартудың психологиялық педагогикалық негіздерін, білім беру мазмұнын жаңарту жағдайындағы оқытудың заманауи тәсілдерінің мәнін, өзектілігін және ерекшелігін түсінеді. Енді қолдана аламыз оқыту үдерісінде IT технологияны, жаңашыл әдіс тәсілдерді енгізу механизмін, тілдік дағдыларды дамытуға бағытталған зерттеушілік дағдыларды дамытуға ықпал ететін проблемалық және шығармашылық тапсырмаларды әзірлеп тиімді қолдана алады екенбіз. Қандай дағдыны меңгереміз? Оқу қызметін жоспарлау және қазақ тілі мен әдебиет пәнін тиімді оқытуды ұйымдастыру дағдыларын, оқушылардың білім жетістігін критериалды бағалау әдістерін қолдануды біз өзімізге меңгереді екенбіз. Жақсы. Ал енді біз өзіміздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбына келейік, құрметті әріптестер. Орта білім беру жүйесі бойынша мемлекеттік саясаттың нормативтік құқықтық актілерінің бекітілген негізгі бағыттары мен қағидалары, орта білім беру ұйымдар педагогтарының қызметін реттеуші нормативтік құқықтық актілер бойынша деген тақырып бойынша біз сіздермен қазір 3 сағаттық дәріс тыңдап пікір алмасатын боламыз. Сіздердің экрандарыңызда, оң жақтарыңызда чат бар, сол жерге біз бір-бірімізбен сұрақ-жауап ретінде диалогқа түсейік.
Біз де жақсы сабаққа қатысып отырамыз. Сабағымыздың мақсаты орта білім беру жүйесі бойынша мемлекеттік саясаттың нормативтік құқықтық актілерімен бекітілген негізгі бағыттары мен қағидаларын түсіндіру, орта білім беру ұйымдар педагогтарының қызметін реттеуші нормативтік құқықтық актілермен таныстыру. Бұл біздің сабағымыздың мақсаты. Ал енді біз сіздермен Қазақстан Республикасының нормативтік құқықтық актілердің ақпараттық құқықтық жүйесі бойынша түсіндіріп өтейін. Бұл жерде міне педагог қызметкерлер мен оларға теңестірілген тұлғалардың лауазымдарының үлгілік біліктілік сипаттамаларын таныстырып өтемін. Бұл Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрінің 2009 жылғы 13 шілдедегі номер 338 бұйрығымен бекітілген. Білім беру ұйымдары қызметкерлерінің лауазымдарының үлгілік біліктілік сипаттамасы мыналарға негіз болады. Құрылымдық бөлімшелер туралы олардың білім беру ұйымдарындағы орны мен рөлін анықтайтын ереже жасау, қызметкерлердің міндеттерін, құқықтары мен жауапкершіліктерін белгілейтін лауазым нұсқаулықтар әзірлеу, кадрларды іріктеу мен орналастыру, оларды пайдаланудың дұрыстығын бақылау жүргізу, білім беру ұйымдарының қызметкерлерін аттестаттан өткізу. Екінші, бұл білім беру ұйымдарының штат кестесінде қызметкерлер лауазымының атаулары осы сипаттамада көрсетілген лауазымдық атауларға сәйкес келуі қажет. Үшінші, әрбір лауазымға берілген сипаттама 3 бөлімнен тұрады. Бірінші, лауазымдық міндеті, екінші, білуге міндетті және біліктілікке қойылатын талаптар деген бөлімдерден тұрады екен. Лауазымдық міндеттер бөлімінде не қарастырылады? Онда қызметкерлердің ұтымды мамандануын қамтамасыз ететін жұмыстардың технологиялық біртектілігін және өзара байланыстылығын ескере отырып, осы лауазымды атқаратын қызметкерге толық не жартылай тапсыратын негізгі жұмыстарды қамтиды. Білуге міндетті бөлімінде қызметкерге арнайы білімге қатысты сондай-ақ заңнамалық және нормативтік құқықтық актілерді, ережелерді, нұсқаулықтарды, тағы да басқа материалдарды білу бойынша қойылатын негізгі талаптарды, қызметкер лауазымдық міндеттерін орындау кезінде қолданылуға тиіс әдістер мен құралдарды қамтиды. Біліктілікке қойылатын талаптар бөлімі бойынша қызметкердің көзделген міндеттерін орындау қажетті қызметкерлердің кәсіби даярлық деңгейі мен жұмыс өтіліне байланысты талаптар айқындалады. Бұл біздің сіздерге таныстырылған ақпараттық құқықтық. Ары қарай кіріспе бөлімімізде бірінші сіздерге сұрақ қояйын деп отырмын. Өз лауазымдық міндеттеріңізді білесіздер ме? Лауазымдық міндеттеріңізді жаңа сіздерге айтылды, оң жақтарыңызда чатқа жазып, біз қазір бір-бірімізбен пікір алмасайық, мен сіздерге қосылып отырмын. Осы сұраққа жауап берсеңіздер. Құрметті әріптестер, мен жауап күтемін. Қандай лауазымдық міндеттеріңізді білесіздер? Білемін дейді, Гүлмира ханым айтады, білемін дейді. Қандай? Не істеуіміз керек біз? Білеміз дегенді ашып жазсаңыздар. Еңбек кодексін білемін дейді, білім туралы заңды білемін дейді. Айнұр әріптесіміз айтады. Лауазым, білім туралы заң дейді. Бұл жерде сіздер екінші сұраққа жауап беріп тұрсыздар ғой. Қандай заңнамалық және нормативтік құқықтық актілерді, ережелерді, нұсқаулықтарды білуіміз керек деген сұраққа жауап беріп тұрсыздар. Жақсы. Лауазымыңыз бойынша сіз не істейсіз? Еңбек кодексін білем дейді. Мәншүк айтады. Мәншүк әріптесіміз. Жақсы. Жақсы. Енді қандай заңнамалық және нормативті құқық актілерді, ережелерді, нұсқаулықтарды білуіміз керек деп ойлайсыздар? Нені біз білуіміз керек? Біз өзіміз енді мұғалімбіз,
Білім береміз дейді Аружан, иә. Жақсы. Тағы да. Жақсы. Екінші сұраққа жауап берейік. Білім туралы заңды білеміз деп жаңа білуіміз керек деп айтып жатырсыздар, иә? Педагог мәртебесі туралы заңды білуіміз керек, иә? Айнұр әріптесіміз дұрыс айтады. Тағы да. Конституцияны білуіміз керек, иә? Білім туралы заңды білуіміз керек. Педагог мәртебесі туралы заңды білуіміз керек деп жазып жатыр. Жақсы. Өте жақсы. Пікірлеріңізге ары қарай қосылып кетейік. Лауазымдық міндеттеріміз, қарап отырыңыздар, білім беру ұйымдарындағы барлық мамандық мұғалімдеріне лауазымдық міндеттеріміз мынау екен. Сіздерде қаламдарыңыз болса, дәптерлеріңізді алып жазып отырсаңыздар болады. Ералы жазып жатыр бізде. Критериалды бағалауды білуіміз керек, дұрыс айтасыз. Сабақ беру әдісі, білім беру стандарты бойынша өз еркімізге таңдауға, балаларға нәтижелі білім беру дейді. Жақсы, өте жақсы. Иә, енді ғана кішкене ашылып отырсыздар ғой деп ойлаймын, әріптестер. Жақсы. Ондай болатын болса, лауазымдық міндеттеріңізге не жатады екен, қарап отырыңыздар. Өздеріңіздің білімдеріңізді тағы да қоржындарыңызға қосып жазып алсаңыздар болады. Педагогикалық әдепті сақтау деді, дұрыс айтасыз, Клара апай. Жақсы. Яғни лауазымдық міндетімізге мемлекеттік жалпыға міндетті білім беру стандартына сәйкес оқытатын пәннің ерекшелігін ескере отырып, оқыту мен тәрбиелеуде жүзеге асырамыз. Білім алушылар мен тәрбиеленушілердің жеке қабілеттерін ашуға және дамытуға, тұлғаның әлеуметтенуі мен жалпы мәдениетін қалыптастыру ықпал етуіміз керек. Оқытудың әртүрлі нысандарын, тәсілдерін, әдістерін қолданамыз. Пәннің күнделікті сабақ жоспарларын құрамыз. Оқыту процесіне инновациялық ақпараттық технологияларды енгізуді қамтамасыз етеміз. Білім алушылар мен тәрбиеленушілерді мемлекеттік білім беру стандартына қарастырылған білім, білік және дағдылармен қамтамасыз етуіміз керек. Білім беру бағдарламаларын әзірлеуге және орындауға қатысамыз. Олардың оқу жоспары мен оқу процесс кестесіне сәйкес іске асыруын қамтамасыз етеміз. Әдістемелік бірлестіктердің қызметінде және басқа да әдістемелік шараларға қатысамыз. Кәсіби біліктілігін жүйелі арттыруды жүзеге асырамыз. Білім алушылардың, тәрбиеленушілердің жеке қабілеттерін, мүдделері мен икемдіктерін, олардың отбасылық, тұрмыстық жағдайларын зерделейді. Әлеуметтік білім беретін мекемелерде оқытатын пәннің ерекшелігін ескере отырып, білім алушылар мен тәрбиеленушілердің дамуындағы ауытқулар барынша түзетуге бағыттаған оқыту мен тәрбиелеу бойынша жұмысты жүзеге асырамыз. Компьютерлік сауаттылықты, ақпараттық коммуникациялық құзыреттілікті меңгерген, жүйелі түрде өзінің кәсіби біліктілігін арттыруымыз керек. Білім беру процесс кезінде білім алушылардың өмірі мен денсаулығын сақтауын қамтамасыз етуіміз керек. Ата-аналар немесе олардың алмастырушы адамдармен байланыс жасауымыз керек. Оқу тәртібін, сабаққа қатысу режимін сақтайды. Құрал жабдықтарды пайдалануда қауіпсіз техникасын ережелерін сақтауымыз керек. Оқыту процесінде балалардың денсаулығы мен өмірін қорғау үшін қажетті жағдай жасауымыз керек. Қызметі туралы есеп дайындауды және тапсыруды қамтамасыз етуіміз керек. Жақсы. Сіздерге түсінікті ғой деп ойлаймын, иә, өйткені қараңыздар, міне. Білім беру процесс кезінде білім алушылардың өмірі мен денсаулығын сақтауын қамтамасыз етуіміз керек. Яғни, өзіңіздің сабақ беріп жатқан кездегі білім алушылардың өмірі мен денсаулығына. Бұл сіздің лауазымдық міндеттеріңізге кіреді. Ата-аналармен немесе оларды алмастырушы адамдармен байланыс жасауымыз керек. Енді бұны барлық мұғалім жасайды, жасап та жүрсіздер, дегенмен де жаңағыдай сұрақ келген кезде, тосында сұрақ келген кезде біз өзіміздің істеп жүрген жұмысымызды ұмытып қалып, осылай жүйелі түрде жеткізе алмай жатамыз, иә? Оқу тәртібі, сабаққа қатысу режимін сақтауымыз керек. Құрал жабдықтарды пайдалануда қауіпсіздік техникасы ережелерін сақтауымыз керек. Оны қалай түсінесіздер? Яғни, құрал жабдықтар дегеніміз не? Біздің оқушылардың алдында отырған кітабы, қаламы, де, мысалы, бұл жерде барлық білім беру ұйымдарында барлық мамандықтардың мұғалімдерге айтып жатыр ғой, біздің саламызда, мысалы, қазақ тілі мен әдебиетімізде не болады? Бізде математикадағы циркульдер, мысалы, үшкір, сызғыштар бізде болмағанмен, бізде жазатын қаламдар, қарындаштар болады, олардың да ұштары үшкір болады. Оны біз
қадағалап отырмаса неше түрлі жағдайға ұшырауы мүмкін. Балалар ойнап отырып, болмаса бір-бірінен түртіп отырып деген сияқты. Міне осы жердегі мысалы ойлауы мүмкін құрал жабдықтарды пайдалану қауіпсіз техникасы деген не нәрсе деген сияқты. Міне осындай техниканың бәрін біз сақтау ережелерін білуіміз керек екен. Оқыту процесінде яғни тағы сабақ беру барысында балалардың денсаулығы мен өмірін қорғау үшін қажетті жағдайды жасауымыз керек. Ары қарай өздеріңіз білесіздер, өздеріңіз атқарып жүрген жұмыстарыңыз туралы бірлестік жетекшілеріне, болмаса директордың оқу ісінің меңгерушілеріне, тәрбие ісінің меңгерушілеріне есеп дайындап тапсыру бұл сіздің лауазымдық міндеттеріңізде жатады екен. Иә, дұрыс айтасыз. Ералы айтып жатыр, тоқ көздері де бар кабинеттерде дейді. Иә, өйткені біз сабағымызда өзіміздің алдымызда тұрған өтіп жатқан сабағымызға ықтият болмасақ, болмаса себепсіз далаға шығып кеткенде мұғалім мысалы бір жағдай болып сыртқа шыққанның өзінде де тыныш отырмайтын, мысалы гиперактивный балалар болады ғой, сол кезде де мысалы тоқ көздеріне бірдеңе жаңағы телефон зарядтаймын деген сияқты нәрселермен сондай қауіпсіздік техникасын сақтамауы мүмкін. Ералы дұрыс, жақсы қатысып отыр. Оқушы үнін тыңдау дейді. Жақсы, Клара апай, дұрыс айтасыздар. Бұл енді біз сіздердің лауазымдық міндеттеріңіз. Енді біз нені білуге міндеттіміз? Сіздер бағана өздеріңіз айтып жатсыздар, иә, білім туралы заңды білуіміз керек, педагог мәртебесін білуіміз керек деген сияқты. Міне нақты тағы да айтып өтетін болсам, біз білуге міндетті Қазақстан Республикасының Конституциясын, Қазақстан Республикасының Еңбек кодексін, Қазақстан Республикасының неке және отбасы туралы кодекс, Қазақстан Республикасының білім туралы заңын, тіл туралы заңын, бала құқығы туралы заңдарды біз білуіміз керек екен. Содан кейін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы, мүгедектігі бойынша және асыраушысынан айырылу жағдайы бойынша берілетін мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы туралы, арнаулы әлеуметтік қызметтер туралы, бұның бәрі сіздер өзіңіздің сабақтан басқа, мысалы тәрбие сынып жетекшісі болғандықтан сіз міндетті түрде балалармен жұмыс жасайсыздар, олардың отбасылық жағдайын, әлеуметтік жағдайын бәрін сіздер өздеріңіздің журналдарыңызда тіркеліп тұрады, ата-аналармен байланыс жасайсыздар. Сондықтан осындай біз білуге тиісті заңдардың бәрін біз білуіміз керек екен. Енді мысалы кәмелетке толмағандар арасында құқық бұзушылықтардың профилактикасы мен балалардың қадағалаусыз және панасыз қалуының алдын алу туралы заңдар және басқа да білім беруді дамытудың бағыттары мен келешегін айқындайтын нормативтік құқықтық актілерді, пәнді оқытудың, тәрбие жұмыстарының әдістемесін, пән кабинеттері мен қосалқы орынжайларды құрал жабдықтармен қамтамасыз ету талаптарын жаңағыда айтып өттік, иә, оқыту тәсілдері мен оның дидактикалық мүмкіндіктерін, педагогика ғылым мен білім берудің негізгі даму бағыттары мен перспективасын айқындайтын басқа да құқықтық нормативтік актілерді, еңбекті ғылыми ұйымдастыру мен құқық негіздерін, педагогика мен психология негіздерін, мемлекеттік жалпы міндетті білім беру стандартын, педагогика, психология, педагогика ғылым мен практика жетістіктерін, еңбек туралы заңнама, қаржылық шаруашылық қызмет негіздерін, еңбекті қорғау, өртке қарсы қорғаныс, қауіпсіздік техникасы нормалары мен ережелерін, санитариялық нормалар мен қағидаттарды біз білуге міндетті екенбіз. Иә, Маржан жазып жатыр, балалардың өмірі мен денсаулығын сақтау сабақ үстінде біз жауаптымыз дейді. Дұрыс айтасыз. Енді келесі айдарымыз біз біле жүрейік дейді. Енді осы педагогтардың білуге тиісті заңдарға шолу жасап өтейік. Жаңа айттық, осы нәрсені білуіміз керек деп, соған енді кішкене шолу жасайық. Бірінші біз не дедік? Жаңа Қазақстан Республикасының Конституциясын білуіміз керек деп айтты. Бұл Қазақстан Республикасының ата заңы. Конституция 95 жылы 30 тамыз күні жалпы халықтық референдум негізінде қабылданды және 5 қыркүйек күні өз күшіне енді. Конституция 9 тараудан 98 баптан тұрады. Сіздер бұны жақсы білесіздер. Өйткені әр жылы осы жаңа оқу жылы басталғанда қыркүйек айында сіздер осы 1 қыркүйекпен қатар осы 30 тамыздағы Конституция, Қазақстан Республикасы Конституциясы күнін, ата заңы туралы сіз оқушыларға мәлімет беріп, тәрбие сағатын өтесіздер, иә?
Енді конституция бұл мемлекеттік құрылыстың құқықтық негізін қалыптастырушы құжат болып табылады. Бұл мемлекеттік тетік, қоғамдық, саяси институттар ретінде қызметтің негізгі барлық принциптерін орнықтырады. Адам мен азаматтың конституциялық мәртебесін белгілейді, экономикалық құрылыстың негіздерін айқындайды. Енді бұл жерде 98 баптың бәрін біз талқыламаймыз. Өзімізге керекті, өзімізге қатысты деген баптарды айтып өтейік. Бірінші бапта Қазақстан Республикасы өзін демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнықтырады. Оның ең қымбат қазынасы адам және адамның өмірі, құқықтары мен бостандықтары. Қараңызшы, бірінші бапта ең алдымен не деп отыр? Ең қымбат қазына бұл адам деп отыр, және ол адамның өмірі. Қандай жағдайда болса да, біздің елімізде мысалы әртүрлі жағдайлар болып жатыр ғой. Кешегі мысалы су тасқыны болып жатыр, арыста болып жатқан жарылыстар, осы кезде бірінші адам шығыны бар ма деп айтады. Байқап тыңдап жүрсеңіздер, бұл жердегі біздің конституциямыздағы ең алдымен бірінші бапта көрсетілген бұл ең қымбат қазына адам және оның өмірі, оның құқығы және бостандықтары деп көрсетілген. Екінші бапта Қазақстан Республикасы президенттік басқару нысандағы біртұтас мемлекет екенін көрсетеді. Біз Қазақстан Республикасы президенттік басқару нысандағы мемлекет екенімізді көрсетіп отыр. Үшінші бапта тағы да бұл мемлекеттік биліктің бірден бір бастауы бұл халық деп отыр. Жетінші бап Қазақстан Республикасында мемлекеттік тіл бұл қазақ тілі. Мемлекеттік ұйымдарда және жергілікті өзін-өзі басқару органдарында орыс тілі ресми түрде, қазақ тілімен тең қолданылады. Мемлекет Қазақстан халқының тілдерін үйрену мен дамыту үшін жағдай туғызуға қамқорлық жасайды. 30-шы бапта азаматтардың мемлекеттік оқу орындарында тегін орта білім алуына кепілдік беріледі. Орта білім алу міндетті. Азаматтық мемлекеттік жоғары оқу орнында конкурстық негізде тегін жоғары білім алуға құқығы бар. Жеке меншік оқу орындарында ақылы білім алу заңмен белгіленген негіздермен тәртіп бойынша жүзеге асырылады. Мемлекет білім берудің жалпыға міндетті стандарттарын белгілейді. Кез келген оқу орнының қызметі осы стандарттарға сай келуі керек. Бұл сіздерге түсінікті деп ойлаймын, өйткені сіздердің мысалы орта білім алу міндетті деп отырмыз, азаматтар мемлекеттік оқу орындарында тегін орта білім алуына кепілдік беріледі. Яғни бізбен сіздердің оқытып жатқан оқушыларымыз, мектептеріміз барлығы да бұл тегін орта білім алу, және оны қамтамасыз ету, сіздер де білесіздер, барлық оқушы, барлық бала оқуға қамтылды ма деп осындай бізден тізім алып отырады. Және де конкурстық негізде тегін жоғарғы білім алуға құқы бар. Ол да сіздерге аян. Жеке меншік орындар деп жатамыз, кейде айтамыз, ол жеке меншік орын ғой деген сияқты бізде бір көзқарас қалыптасқан. Бұл жеке меншік оқу орнының өзі де осы біздің мемлекеттік оқу орындар сияқты белгіленген стандартпен жұмыс жасайды. Жақсы. Келесі, тағы да білуіміз керек болған нәрсе бұл білім туралы заң болады. Қазақстан Республикасының 2007 жылы 27 шілдедегі номер 319 заңы білім туралы заң, бұл 12 тарау 68 баптан тұрады. Бұны да жазып алсаңыздар болады. Ертең өздеріңіз осы аттестация кезінде, болмаса енді оқу ісінің меңгерушісі, одан ары қарай мектеп директорына беріп жатсаңыздар, жаңағы өтініш беріп жатсаңыздар, сіздерге керек заңдардың бірі. Яғни 12 тараудан 68 баптан тұрады екен. Осы заң білім беру саласында қоғамдық қатынастарды реттейді. Осы саладағы мемлекеттік саясаттың негізгі принциптерін айқындайды. Және Қазақстан Республикасы азаматтарының, сондай-ақ Қазақстан Республикасында тұрақты тұратын шетелдіктердің және азаматтығы жоқ адамдардың білім алуға конституциялық құқын қамтамасыз етуге бағытталған. Енді ескере кететін нәрсе, заңда жазылған, бұрынғы қараңыздар, соғысқа қатысушылар мен соғыс мүгедектері деген сөздер болған. Оны ұлы отан соғысының қатысушылары мен мүгедектеріне деген сөздермен ауыстырылсын деп. Және қараңыз, оқу және тәрбие процесін
оқу және тәрбие процесі, оқу және тәрбие процесінің деген сөздер тиісінше оқу тәрбие процесі және алып тастаймыз, оқу тәрбие процесін, оқу тәрбие процесінің деген сөздермен ауыстырылды. Енді сіздер өздеріңіздің жасап жүрген баяндамаларыңызда, қандай да бір шараларда осындай сөздер кездесетін болса, сабақ жоспарларыңызда деген сияқты, және оқу және тәрбие процесі деген орнына оқу тәрбие процесі деп жазатын боламыз. Содан кейін педагог кадрлардың, педагог қызметкердің, педагог жұмыскерге, педагог кадрларды, педагог жұмыскерлер мен оларға теңестірілген адамдар, педагог жұмыскерлер мен оларға теңестірілген адамдарды, педагог қызметкерлердің, педагог жұмыскерлердің, педагог қызметкерлерден деген сөздер тиісінше педагогтердің, педагогтың, педагогке, педагогтерді, педагогтердің, педагогтер, педагогтерден деген сөздермен ауыстырылды. Түсінікті ғой, яғни тіркес жазбай педагог кадрлар, педагог жұмыскерлер мен оған теңестірілген адамдар деген сөздің орнына тек қана педагог, педагогке, педагогтың деген сөздерді жазамыз. Бұл естеріңізде болсын. Енді бұл Қазақстан Республикасының 27 желтоқсан 2019 жылғы номер 294 бұйрығы бойынша алғашқы ресми жарияланған күннен кейін күнтізбелік 10 күн өткен соң қолданысқа енгізілді, яғни 2019 жыл. Түсінікті ғой. Ары қарай. Жаңа біз сіздермен айттық, 12 тараудан тұрады деп, ол тараулардың қазір аттарымен таныстырып өтсек, мысалы бірінші жалпы ережелері, екінші тарау білім беру жүйесін басқару, үшінші тарауда білім беру жүйесі, төртінші тарауда білім беру мазмұны, бесінші тарау білім беру қызметін ұйымдастыру, алтыншы тарау білім беру қызметінің субъектілері, жетінші тарау жоғарғы және жоғарғы оқу орнынан кейінгі білім беру ұйымда кәсіптік қызметін жүзеге асыратын педагогтың мәртебесі, сегізінші тарауда білім беру саласында мемлекеттік реттеу, тоғызыншы тарауда білім беру жүйесін қаржылық қамтамасыз ету, 10-шы тарауда білім беру саласында халықаралық қызмет, 11-ші тарауда Қазақстан Республикасының білім беру саласындағы заңнамасын бұзғаны үшін жауаптылық, 12-ші тарауда қорытынды және өтпелі ережелер деген осындай 12 тараудың сіздерге мына атын көрсетіп отырмын. Жақсы, бұны негізінде сіздер біледі ғой деген ойдамын. Тағы да қосымша ретінде айтып жатырмын. Бұның бәрі сіздер өздеріңіздің педагогикалық кеңестеріңізде, әдістемелік бірлестіктің жиналыстарында өздеріңіздің жоспарларыңыз бойынша бұны оқып, талқылап өткен боларсыздар. Дегенмен де сіздерге тағы да білуге тиісті нәрселерді естеріңізге түсіріп жатырмын. 27-ші бапта білім алу нысандары. Бұл жерде не қарастырылады деген бағана айтқан, түгел біз баптың бәрін қарап шықпаймыз, өзімізге тиісті баптарды ғана талқылайтын боламыз деп. Жеке адамның қажеттіліктері мен мүмкіндіктері ескеріле отырып, білім беру бағдарламаларының мазмұнына, білім берудің әрбір деңгейін алуға қол жеткізу жағдайларын жасалуына қарай оқыту күндізгі, кешкі, сырттай оқу, экстернат және ерекше білім беруіне қажеттілігі бар адамдар, балалар үшін қашықтан оқыту нысанында жүзеге асырылады. Бұл барлығымызға аян, бұл таңсық нәрсе емес, күндізгі оқу, кешкі оқу дегенімізде бар. Сырттай оқу және экстернатты да білесіздер. Және ерекше білім беруіне қажеттілігі бар адамдар, болмаса балаларды қашықтан оқыту нысанында жүзеге асырылады. Енді қазіргі жағдайға байланысты біз өзімізде қашықтан оқытып, 1.90 қашықтан оқытып жұмыс жасадық. Енді тағы да қосымша, 37-ші бапта қосымша білім беруге нені қарастыруымыз керек? Бұл жерде ересектерге білім беру қоғамда болып жатқан әлеуметтік экономикалық өзгерістерге сәйкес білім мен дағдылардың қосымша көлемін алу үшін олардың өмір бойы білім алу қажеттілігін қанағаттандыруға бағытталған. Ересектердің білім алушылардың формальды емес білім беру арқылы жүзеге асыруын қарастырады. Ересектерге қосымша білім беруді білім беру ұйымдары, сондай қосымша білім беру бағдарламаларын іске асыратын құрылымдық бөлімшелермен заңды тұлғалар жүзеге асырады. Ересектерге формальды емес білім беруді оқытудың орны, мерзімдері мен нысаны есепке алынбай көрсетілген білім беру қызметін ұсынатын ұйымдар жүзеге асырады және ол
нәтижелерін растайтын құжат берумен бірге жүргізіледі. Ересектер деп отырғанымыз біз, андрогогика. Ересектердің формальды емес білім беру арқылы өмір бойы алған оқу нәтижелерін қосып, заңда көзделген тәртіпке сәйкес танылады және одан әрі жұмысқа орналасуға жәрдемдеседі. Яғни білім беру ұйымдары басшы кадрларының, педагогтерінің және ғылыми қызметкерлердің біліктілігін арттыру 5 жылда кемінде бір рет жүзеге асырылады делінген. Яғни өздеріңіздің пән бойынша біліктіліктеріңізді 5 жылда бір рет жүзеге асырып отырсаңыздар болады. Дегенмен де мен өзім ойымды айтайын. Енді қазіргі заманда технология дамып жатқан заманда мен 5 жыл, маған осы сертификат 5 жылға жарайды екен деп отырудың ешқандай қажеті жоқ. Өзіңіздің қазір пән бойынша біліктілігіңізді арттырғанмен тағы да қосымша қаншама әдістемелік көмек керек, сосын ол әдістемелер әрқайсысы, мысалы сын тұрғысынан ойлау, IDEA құзыреттілік, қашықтан оқыту, міне осының бәрін өзіңіз қосымша оқып біліктілігіңізді арттыра берсеңіз болады. Болмаса 3 жылдан кейін де қаншама заңдар өзгеріп отырады. Сондықтан өзіңіздің біліктілігіңізді, біліміңізді ары қарай дамыту мақсатында, жетілдіру мақсатында сіздерге шек қойылмайды, оқи берсеңіз болады. Дегенмен де 5 жылдан біліктілікті арттыру 5 жылда кемінде бір рет жүзеге асырып тұруымыз керек. 5 жылдан ары қарай мысалы қалып кетсеңіз, мүлде қалып кетесіз. 5 жыл деген өте, мысалы біліктілікті арттыруға өте көп уақыт. Жылда қаншама курстар келіп жатыр, қаншама өзгерістер болып жатыр деген сияқты. Сондықтан да сіз өздеріңіз біліктілік. Енді білім алушылар мен тәрбиеленушілердің мемлекеттік жалпы міндетті білім беру стандартына сәйкес сапалы білім алуға, білім беру ұйымы кеңесінің шешімі бойынша жалпы міндетті мемлекеттік білім беру стандарты шеңберінде жеке оқу жоспарларын, қысқартылған білім беру бағдарламалары бойынша оқуға, оқу жоспарларына сәйкес баламалы курстарды таңдауға, өзінің бейімділігі мен қажеттігіне қарай қосымша білім беру қызметтерін, білімдерді ақылы негізде алуға, білім беру ұйымдарын басқаруға қатысуға, қайта қабылдануға, бір оқу орнынан басқасына, бір мамандықтан немесе жоғары білімнің білім беру бағдарламасынан басқасына ақылы негізде мемлекеттік білім беру тапсырмасы бойынша оқуға немесе оқудың бір нысанына басқасын ауысуға, білім беру ұйымдарына, оның ішіне мүгедектер, мүмкіндіктері шектеулі балалар үшін қолжетімді нысан ақпараттық ресурстар тегін пайдалануға, оқулықтармен, оқу әдістемелік кешендермен, оқу әдістемелік құралдармен, оның ішіне мүгедектер, мүмкіндіктері шектеулі балалар үшін дайындалған оқулықтармен, оқу әдістемелік кешендермен және оқу әдістемелік құралдармен қамтамасыз етілуге, спорт, оқу, акт залдарын, компьютерлік сыныптар және кітапхананы тегін пайдалануға, Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес халықты жұмыспен қамту саласындағы жағдай туралы ақпарат алуға, өзінің пікірі мен сенімін еркін білдіруге, өзінің адамдық қадір қасиетін құрметтелуіне, оқудағы ғылыми және шығармашылық қызметтегі табыстар үшін көтермелеуіне сыйақы алуға құқығы бар. Яғни білім алушылар мен тәрбиеленушілер. Олар кімдер екенді жаңа сіздер өздеріңіз көріп өттіңіздер, оқушылар, студенттер деген сияқты. Төртінші, ведомстволық бағыныстылығына қарамастан барлық білім беру ұйымдарының күндізгі оқу нысаны бойынша білім алушылар мен тәрбиеленушілердің жергілікті өкілдік органдарының шешім бойынша қоғамдық көлікте жеңілдікпен жол жүруге, оқушыларға, студенттерге, әсіресе оқудан бос уақытта оқуды жұмыспен ұштастыруға, Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес әскери қызметке шақырылу мерзімін кейінге қалдыруға құқығы бар. Медициналық айғақтар бойынша және өзге де ерекше жағдайларды білім алушыға академиялық демалыс берілу мүмкіндігін білім беру ұйымдарын бітірген азаматтар келесі деңгейдегі білім беру ұйымына түсу кезінде бірдей құқықтарға ие болады. Ералы жазып жатыр, өте тамаша, дұрыс айтасыз. Келсем, қазір күн сайын жаңалық еніп жатыр, сондықтан біз өз біліктілігімізді арттырып отыруымыз керек дейді. Жақсы, өте жақсы. Тамаша. 49-шы бапта ата-аналардың және өзге де заңды өкілдердің құқықтары мен міндеттерін қарастырайық. Енді мысалы біз сабақ пән мұғалімі ретінде және сынып жетекші ретінде ата-аналармен байланыста боламыз. Қазіргі жағдайда ата-аналар өздерінің заңдарын сіз ондай жасауға, бұлай деп айтуға сіздердің құқықтарыңыз жоқ деген сияқты көп ескертулермен келіп жатады. Сондықтан сіздерде білуіңізге міндетті, мысалы ата-аналардың
ата-аналардың қандай мысалы міндеттері бар, қандай құқықтары бар, осыны біз біліп алуымыз керек екен. Кәмелетке толмаған балалардың ата-аналары мен өзге де заңды өкілдерінің баланың тілегін, жеке бейімділігі мен ерекшеліктерін ескере отырып, білім беру ұйымын таңдауға, ата-аналар комитеттері арқылы білім беру ұйымдарының басқару органдарының жұмысына қатысуға, білім беру ұйымдарының өз балаларының үлгеріміне, мінез құлқына және оқу жағдайларына қатысты ақпарат алуға, өз балаларын оқыту мен тәрбиелеу проблемалары жөнінде психологиялық, медициналық, педагогикалық консультациялардан консультация көмек алуға, балаларының шарттық негізде қосымша қызмет көрсетулер алуына құқығы бар. Енді қараңыздар, бұл жерде ата-аналар өздерінің балаларының сабақтарына қатысуға деп отыр, не құқықтары бар екен. Яғни бұл жерде мектептерде ол жұмыс ретке қойылған деп ойлаймын. Өйткені ата-аналар қай кезде мысалы сабаққа қатысу керек, қай күндері қатысу керек деген сияқты мектеп әкімшілігімен келісілген күнде ашық есік күні деген күндер болады. Сол күндерде мектептегі кіреберіс дәлізде тақтада ілініп тұрады, ата-аналардың сабаққа қатысып, өзінің баласының деңгейін көруге, мұғаліммен жаңағы кері байланыс жасауға, мысалы кез келген күн емес, мысалы аптаның мысалы сейсенбі, жұма күндері деген сияқты өздерінің күндерін белгілеп қойды. Ол мектептермен келген болады, сондықтан оны айтып жатыр. Бұл шара іске асырылып жатыр. Содан кейін енді мектепте өзімізде психологымыз бар, дәрігеріміз бар. Соған байланысты өз балаларының оқыту мен тәрбиелеу проблемалар жөнінде психологтармен медициналық педагогикалық консультациялар алуға, көмек алуға құқықтары бар екен. Енді ата-аналар мен өзге де заңды өкілдер балаларға өмір мен оқу үшін салауатты және қауіпсіз жағдайлар жасауға, олардың ой өрісі мен дене күшін дамытуды, имандылық тұрғысынан қалыптасуын қамтамасыз етуге, балаларды одан әрі жалпы білім беретін мектепке беруді айқындай отырып, мектеп алды даярлығын қамтамасыз етуге, білім беру ұйымының жарғысында айқындалған қағидаларды орындауға, балалардың оқу орнындағы сабаққа баруын қамтамасыз етуге, білім беру ұйымы жұмыскерлерінің ар-намысы мен қадір-қасиетін құрметтеуге, білім беру саласындағы уәкілетті орган белгілеген міндетті мектеп формасына қойылатын талаптарды орындауға, білім беру ұйымында белгіленген киім формасын сақтауға міндетті. Бұл жерде сіздерге де бәрі түсінікті ғой деп ойлаймын. Яғни ата-ана өзінің баласының сабаққа баруына қадағалау жасау керек. Мектепке жібердім ғой, білмеймін, сіз қайда қарап жүрсіз деген нәрсе болмау. Яғни балалардың оқу орнындағы сабаққа баруын қамтамасыз ету ата-ананың міндеті. Білім беру ұйымы жұмыскерлерінің ар-намысы мен қадір-қасиетін құрметтеу. Яғни мұғалімдердің айтып отыр, білім беру ұйымы жұмыскерлерінің, мұғалімдердің, педагогтардың, психологтардың, дәрігерлердің деген сияқты ар-намысы мен қадірін құрметтеуге, білім беру саласына уәкілетті орган белгілеген міндетті мектеп формасына қойылатын талаптарды орындауға. Яғни мектеп формасында қандай талап қойылды, не кию керек, мысалы көк түсті костюм шалбар, болмаса жаңа мектептің өзінің эмблемасы деп жатады, сол шарттарды орындауға міндетті. Білім беру ұйымында белгіленген киім формасын сақтауға міндетті деп отыр. Міне ата-аналардың құқықтары мен міндеттері. 51-ші бапта жоғарғы және жоғарғы оқу орнынан кейінгі білім беру ұйымында кәсіптік қызметін жүзеге асыратын педагогтың құқықтары мен міндеттері мен жауапкершіліктері деп отыр. Бұл жерде жоғарғы және жоғарғы оқу орнынан кейінгі білім беру педагогының кәсіптік қызметіне соттың заңды күшіне енген үкіміне сәйкес педагогтың кәсіптік қызметін жүзеге асыру құқығынан айырылған, Қазақстан Республикасының заңдарына белгіленген тәртіппен әрекетке қабілетсіз немесе әрекет қабілетін шектеулі деп танылған, медициналық қарсы көрсетілімдер бар, психиатриялық және наркологиялық есепте тұрған, жоғары және жоғарғы оқу орнынан кейінгі білімі туралы құжаттар жоқ адамдар Қазақстан Республикасының еңбек кодексіне көзделген өзге де шектеулер негізінде жіберілмейді. Енді жоғарғы және жоғарғы оқу орнынан кейін білім беру ұйымында кәсіптік қызметін жүзеге асыратын педагогтың
кәсіби қызметіне арналған жағдаймен қамтамасыз етіле отырып, педагогтың қызметімен айналысуға, ғылыми зерттеу, тәжірибелік эксперименттік жұмыспен айналысуға, педагогтың практикаға және әдістеме мен технологияларды енгізуге, дара педагогтың қызметке тиісті білім беру деңгейін мемлекеттік жалпы міндетті стандартын талаптары сақталған жағдайда педагогтық қызметті ұйымдастырудың тәсілдері мен нысандарын еркін таңдауға, білім беру ұйымдарын басқарудың алқалы органдардың жұмысына қатысуға, 5 жылда бір реттен сиретпей ұзақтығы 4 айдан аспайтын біліктілікті арттыруға, бұл қарамен белгіленіп отыр, яғни 5 жылда бір, жаңа айттық қой, әрбір 5 жылда өзінің біліктілігін арттыру керек, одан сиретпей деп тұр. Және ұзақтығы 4 айдан аспайтын. Сіздер өздеріңіздің біліктіліктеріңізді арттырып жүрсіздер, білесіздер мектепте қандай жағдайлар болып жатқан, қандай жаңалықтар болып жатқан, мысалы, қазір 80 сағаттық деп отырған, бізде ол 2 апталық, яғни 10 күндік. Біздің өзімізді жаңартқан білім беру бағдарламасы ол 4 апталық, яғни ол 1 айлық деген сөз. Және 3 айлық курстар болды бізде 3-ші деңгейде. 3 айлық курстарда да сіздер өзіңіздің мектептеріңіздегі директордың рұқсатымен 3 ай осында келіп біліктіліктеріңізді арттырып кеттіңіздер. Онда сіздердің өздеріңіздің орындарыңыз, сағаттарыңыз және еңбек ақыларыңыздың бәрі сақталып, сіздер өздеріңіздің біліктіліктеріңізді арттырыңыздар, яғни 3 ай. Ұзақтығы 4 айдан аспайтын біліктілікті арттыруға. Педагогтық қызметтегі табыстар үшін мемлекеттік наградалар, құрмет атақтар, сыйлықтар мен атаулы стипендиялар түрінде моральдық және материалдық көтермеленуге, өзінің кәсіптік ар-намысы мен қадір қасиетін қорғалуына, әскери қызметке шақырылу мерзімін кейінгі қалдыруына, ғылыми қызметпен айналысу үшін педагогтық өтілі сақтала отырып, шығармашылық демалыс алуға, білім беру ұйым әкімшілігінің бұйрықтары мен өкімдеріне шағым жасауға, білім алушылар, тәрбиеленушілер және олардың ата-аналары немесе өзге де заңды өкілдер тарапынан өз ар-намысы мен қадір қасиетін құрметтеуіне құқығы бар. Үшінші, өзінің кәсіптік құзырет саласында тиісті теориялық практикалық білімі және оқыту дағдыларын меңгеруге, мемлекеттік жалпы міндетті білім беру стандартының талаптарына сәйкес ұсынылатын білім беру қызметтерінің сапасын қамтамасыз етуге, білім алушыларды жоғары имандылық, ата-аналарына этномәдени құндылықтарға құрмет көрсету, қоршаған дүниеге ұқыпты қарау рухына тәрбиелеуге, білім алушылардың өмірлік дағдыларын, құзыретін, өздігінен жұмыс істеуін, шығармашылық қабілеттерін дамытуға, өзінің кәсіптік шеберлігін, зияткерлік, шығармашылық және жалпы ғылыми деңгейін ұдайы жетілдіріп отыруға, педагогтық әдеп қағидаларын сақтауға, білім алушылардың, тәрбиеленушілер мен олардың ата-аналарының немесе өзге де заңды өкілдерінің ар-намысы мен қадір қасиетін құрметтеуге, құқық қорғау органдарына, білім беру ұйымдарында қылмыстық не әкімшілік құқық бұзушылық белгілері бар әрекеттерді кәмелетке толмағандардың жасау немесе оларға қатысты фактілер туралы білім беру ұйымдарынан тыс жерде кәсіптік қызметіне байланысты өзіне белгілі болған фактілер туралы дереу хабарлауға, өмірде қиын жағдайға тап болған баланы анықтағаннан бастап бір жұмыс күн ішінде кәмелетке толмағандар арасында құқық бұзушылықтардың қадағалаусыз және панасыз қалудың профилактикасы жүйесі органдарына хабарлауға міндетті. Енді осы міндеттерін бұзғаны және педагог атағына кір келтіретін теріс қылық жасаған үшін жоғарғы оқу орнынан кейінгі білім беру ұйымында кәсіптік қызметін жүзеге асыратын педагог Қазақстан Республикасының заңдарына белгіленген жауаптылыққа тартылуы мүмкін. Қазақстан Республикасының заңдарында көзделген жағдайларды қоспағанда, жоғарғы және жоғарғы оқу орнынан кейінгі білім беру ұйымдарында кәсіптік қызметін жүзеге асыратын педагогтерді өздерінің кәсіптік міндеттерін орындаумен байланысы жоқ жұмыс түрлеріне тартуға жол берілмейді. Жоғарғы және жоғарғы оқу орнынан кейінгі білім беру ұйымдарында кәсіптік қызметін жүзеге асыратын педагогтердің білім беру процесін саяси үгіттеу, діни насихат жүргізу мақсатында немесе білім алушыларды Қазақстан Республикасының Конституциясына және Қазақстан Республикасының заңнамасына қайшы келетін әрекеттерге итермелеу үшін пайдалануына тыйым салынады. Бұл 51-ші бап. Гаухар айтады, әр ата-ана бала оқу үшін барлық жағдай жасауға міндетті. Жақсы, енді Қазақстан Республикасының білім туралы заңының өзгертулері мен толықтыруларының мақсаттары мен нәтижелігі. Мақсатымыз ішкі қайшылықтарды жою.
білім беру мәселелері бойынша халықаралық стандарттарды ескере отырып, заңнамалық актілер нормаларын қолдану жөнінде мәселені реттеу, сапалы білім алуға кепілдік күшейту. Міндетіміз орта білім беру сапасын арттыру, жаңа түсініктерді енгізу, білім беру мазмұнын жаңартуға көшуін реттейтін нормалардың өзгеруі. Нәтижелігі, білім беру саласындағы басқаруды жетілдіру, жалпыға білім беруден өмір бойы оқу қағидатына көшу, білім берудің барлық дәрежелерінің қолжетімділігі мен сабақтастығы, нәтижеге бағытталған толыққанды сапалы бәсекелестікке қабілетті білім беру. Қазақстан Республикасындағы тіл туралы Қазақстан Республикасының 1997 жылғы 11 шілдедегі номері 151 заңы. Қазақстан Республикасының тіл туралы заңы 6 тарау 27 баптан тұрады. Жазып алсаңыздар болады, есте қалу үшін. Осы заң Қазақстан Республикасында тілдердің қолданылуының құқықтық негіздерін, мемлекеттік оларды оқып үйрену мен дамыту үшін жағдай жасау жөніндегі міндеттерін белгілейді. Қазақстан Республикасында қолданылатын барлық тілге бірдей құрметпен қарауды қамтамасыз етеді. Тіл заңы, тіл туралы заң, тілді мемлекетке қолдануды реттейді. Тіл заңы мемлекеттің негізгі қолданыс құралы. Әрбір мемлекеттің конституциясында тілді қолданудың жалпы бағыты көрсетіліп, оның қоғамдағы орны мен заңға сәйкес дұрыс қолданылуы қамтамасыз етіледі. 4-ші бап. Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілі бұл қазақ тілі. Мемлекеттік тіл мемлекеттің бүкіл аумағында қоғамдық қатынастардың барлық саласында қолданылатын мемлекеттік басқару, заң шығару, сот ісін жүргізу және іс қағаздарын жүргізу тілі. Қазақстан халқын топтастырудың аса маңызды фактор болып табылатын мемлекеттік тілді меңгеру Қазақстан Республикасының әрбір азаматының парызы. Үкімет өзге де мемлекеттік жергілікті өкілді және атқарушы органдар Қазақстан Республикасында мемлекеттік тілді барынша дамытуға, оның халықаралық беделін нығайтуға, Қазақстан Республикасының барша азаматтарын мемлекеттік тілді еркін және тегін меңгеруіне қажетті барлық ұйымдастырушылық, материалдық, техникалық жағдайлар жасауға, қазақ диаспорасына ана тілін сақтауы мен дамыту үшін көмек көрсетуге міндетті. 16-шы бапта тіл білім беру саласында. Қазақстан Республикасы бастауыш, негізгі орта, жалпы орта, техникалық және кәсіптік, орта білімнен кейінгі, жоғары және жоғары оқудан кейінгі білімді мемлекеттік тілде, орыс тілінде, ал қажетіне қарай және мүмкіндігі болған жағдайда басқа да тілдерде алуды қамтамасыз етеді. Білім беру ұйымдарында мемлекеттік тіл мен орыс тілі міндетті оқу пәні болып табылады және білім туралы құжатқа енгізілетін пәндер тізбесіне кіреді. 16. Енді Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен 100 нақты қадам ұлт жоспарын іске асыру аясында экономикалық ынтымақтастық даму ұйымы елдерінің стандарттары негізінде адам капиталының сапасын көтеруге бағытталған білім беру саласындағы 5 қадам жоспарланған. Бұл қадамды сіздер жақсы білесіздер, бұны жақсылап меңгергенсіздер, талдағансыздар, пікір алмасқансыздар, сондықтан да бұл сіздерге жаңалық емес, өздеріңіздің ойларыңызды, пікірлеріңізді жазып отырсаңыздар болады. 76-шы қадамда не дейді? 12 жылдық білім беруді кезең-кезеңмен енгізу, функционалдық сауаттылықты дамыту үшін мектептегі оқыту стандартын жаңарту. Жоғары сыныптарда жанбасылық қаржыландыруды енгізу, табысты мектептерді ынталандыру жүйесін құру. 79-шы қадамда білім беру жүйесінде жоғарғы сыныптар мен жоғарғы оқу орындары ағылшын тілінде оқытуға кезең-кезеңмен көшу. 89-шы қадамда нұрлы болашақ ұлттық жобасын әзірлеу және жүзеге асыру, мектептік білім берудің қолданыстағы оқу бағдарламаларына мәңгілік ел құндылықтарын енгізу. Міне осының бәрі бізде қазір іске асырылып жатыр. 76-шы қадам бойынша 12 жылдық білім беруге кезең-кезеңмен енгізіліп, бұл жерде апробациялық мектептер де бар, іске асырылып жатқан. Функционал сауаттылықты дамыту үшін мектептегі оқу стандарттарын жаңарту, бұл сіздердің жаңартылған білім беру бағдарламасында алып жатқан оқу бағдарламаларыңыз. Осы бағдарламамен жұмыс жасап жатырсыздар. Енді
ағылшын тіліне кезең-кезеңмен көшу бұл да іске асып жатыр. Және де нұрлы болашақ ұлттық жобасын әзірлеу және жүзеге асыру барысында мектептік білім берудің қолданыстағы оқу бағдарламалары мәңгілік ел құндылықтарын енгізу, бұл сіздер өздеріңіздің тәрбие сабақтарыңызда да және жасап жүрген қысқа мерзімді сабақ жоспарларыңызда да өздеріңіздің құндылықтарыңызда осы нәрсені қатыстырып, сабақтың тақырыбымен байланыстырып, сабақ өтіп жүрсіздер. Оған мен сенімдімін. Оны ары қарай жалғастырамыз бұны. Іске асырылып жатыр дейді, жақсы. Енді базалық дағдылар, құзыреттер және жеке қасиеттер. Базалық дағдыларға жазу және оқу дағдылары кіреді екен. Математика сауаттылық, жарылыстану сауаттылығы, акті құзыреттілігі, қаржы сауаттылық, мәдени және азаматтық сауаттылық кіреді. Құзыретімізге сыни ойлау, проблемаларды шешу, креативтілік, қарым-қатынас және бірлескен жұмыс. Жеке қасиеттер: білуге құштарлық, бастамашылық, табандылық, бейімделу қабілеті, көшбасшылық қасиеттер және әлеуметтік мәдени сауаттылық. Енді қазақстандық жол 20 бір мақсат, бір міндет, бір болашақ. Қазақстан Республикасы Президенті Назарбаевтың 2014 жылдың 17 қаңтарындағы жолдауы мәңгілік ел біз үшін ортақ тағдыр. Мәңгілік ел жалпы қазақстандық ортақ шаңырағымыздың ұлттық идеясы. Мәңгілік ел барша қазақстандықтарды біріктіретін, ел болашағының іргетасын қалаған басты құндылықтар. Құндылықтарды сіздерге көрсетіліп тұр. Бұл тағы да қайталап өтем. Бұл құндылықтар сіздер жақсы білесіздер. Сіздер жаңартылған білім беру бағдарламасын оқыған кезде сіздерге ең алғашқы бірінші күні осы құндылықтарды таныстырып, сабақтармен қалай байланыстыру керек екенін бәрі сіздерге айтылып өтілген. Енді бұл жерде жаңадан осы биыл ғана мектепке кіріп жатқан ұстаздарымыз, әріптестеріміз бар екен. Ол әріптестер әлі жаңартылған бағдарламасы бойынша курс өтпеген. Сондықтан да ол кісілерге кішкене бір жаңалық болуы мүмкін. Сабақтарында қолданып жүр, дегенмен де оның ішіне кіріп емес. Жалпы енді бұны барлығын біледі, құндылықтарын біледі, бірақ қалай іске асыру керек, немен байланыстыру керек екендігін әлі де болса кішкене сұрақтар, күмәндар бар шығар ойларында. Сондықтан бұны біз тағы да сіздермен кеңірек тоқталып өтеміз. Құндылықтарға: Қазақстанның тәуелсіздік және Астана, қоғамымызда ұлттық бірлік, бейбітшілік пен келісім, зайырлы қоғам және жоғары руханият, индустрияландыру мен инновацияларға негізделген экономикалық өсу, жалпыға бірдей еңбек қоғамы, тарихтың, мәдениет пен тілдің біртұтастығы, ұлттық қауіпсіздік және еліміздің бүкіл әлемдік өңірлік мәселелерді шешуге жаһандық тұрғыдан қатысу деген құндылықтарымыз бар. Құндылықтар бұл мемлекеттік білім беру стандартында қамтылған. Білім берудің мақсаты мен міндеттерінде Қазақстан халқын біріктіретін жалпы ұлттық идеялар жүзеге асырудағы мектептердің миссиясында мәңгілік ел, Қазақстан ортақ мекеніміз, Қазақстан менің отаным. Құндылықтарға сай қасиеттер мемлекеттік білім беру стандартында құндылықтар тізіміндегі бағдарлар ретінде қарастырылған. Оны жаңада сөзімнің басында айтып өттім. Қазақстандық патриотизм, азаматтық жауапкершілік, құрмет, ынтымақтастық, ашықтық, өмір бойы білім алу деген құндылықтарымыз бізде қарастырылған. Қазақстандық қоғамдық құндылықтар және білім беру құндылықтары, мен сіздерге мына сурет таныс шығар, Бұл құндылықтармен жұмыс жасағанбыз. Жаңа айттық қой, стандартта көрсетілген, бекітілген деп, сол стандарт бойынша жаңа тағы да айтып өтем, өзіміздің қысқа мерзімді жоспарымыз жасаған кезде бізде қазір ортақ тақырыпта деген бір, сол тақырыптармен қалай байланыстырамыз? Сол тақырыпшалармен қалай байланыстыру арқылы оқушының бойына тәрбиелікті, мәңгілік ел құндылықтарын қалай дарытамыз? Осыған байланысты бізде тапсырмалар болу керек. Енді жаңа мына жерде оқып өттім. Мысалы, Қазақстанның тәуелсіздігі және Астана, бұл Қазақстанның патриотизм және азаматтық жауапкершілігі, қоғамымыздағы ұлттық бірлік, бейбітшілік пен келісім, зайырлы қоғам және жоғары руханиятқа Қазақстандық патриотизм, азаматтық жауапкершілік, құрмет, ынтымақтастық, ашықтық, өмір бойы білім алу, құрмет, ынтымақтастық, индустрияландырған, инновацияларға негізделген экономикалық өсуге, еңбек және шығармашылық, өмір бойы білім алу,
осы құндылықтар бір бірімен мысалы тығыз байланысып өзіміздің сабағымызда көріну керек, байланысу керек. Яғни сабақтың тақырыбы мен оқушының бойына осы құндылықтарды дарту мақсатында жақсы тапсырма дайындаған кезде, мәтін алып келген кезде оқушыға мысалы сол кезде осы құндылықтар болу керек. Енді 21 ғасыр дағдысы дегеніміз не? Білім беруді бағдарламасын әзірлеу барысында оқушылардың бойында қалыптастыратын қандай дағды керек? Білім қандай керек болса, дағды да солай керек деп айтып жатамыз, иә? Енді осы сұраққа жауап беріңіздер. 21 ғасыр дағдысы дегеніміз не? Маржан әріптесіміз айтып жатыр, сабақ кезінде құндылықтарымыз үнемі айтып отырамыз дейді. Жақсы. Ералы жақсы қатысып отыр. Жүзеге асыруға барынша тырысып жүрміз. Оның үстіне біздің мамандығымызға тікелей байланысты ғой дейді. Өте дұрыс айтасыздар. Енді дағды. 21 ғасырда қандай дағды бар? 21 ғасыр дағдысы дегеніміз не? Білім беру бағдарламасын әзірлеу барысында оқушылардың бойында қалыптастыратын яғни рухани құндылықтарымызды жаңа айтып өттік, иә, біздің шығармашылық және сын тұрғыдан ойлау, қарым-қатынас жасау қабілеті, өзгелердің мәдениетіне және көзқарастарына құрметпен қарау, жауапкершілік, денсаулық, достық және айналадағыларға қамқорлық көрсету, өмір бойы оқуға дайын болу, өмір бойы білім алу деп жаңа айтып жаттық, иә. Енді қандай дағды бізде болу керек? Біліммен қатар дағды бірге жүру керек деп айтып жатамыз, иә. Сын тұрғысынан ойлауға дағдыландыруымыз керек. Білімді шығармашылық тұрғысынан қабылдау қабілетіне дағдыландыруымыз керек. Мәселелерді шешу қабілеті, ғылыми зерттеу дағдылары, қарым-қатынас дағдылары, оның тілдік дағдыларды қоса алғанда, жеке және топпен жұмыс жасай алу қабілеті, акты саласындағы дағдылар. Мәселелерді шешу қабілеті дегенді қалай түсінесіздер? Осының ішінде дағдыларды тоқталып өтсек, әріптестер, сын тұрғысынан ойлау, яғни әр азамат, әр бала өзінің бойындағы проблема деп айтамыз ғой, мәселені шешуге қабілетті болу керек. Біреуге жүктеме, ол қалай болады, не істесем екен, мынаны мысалы бүлдіріп алдым, оны енді не істеймін, оны жаңағы анам айтам ба, әкеме айтам ба деген нәрсені болмайды. Бір нәрсені жасады ма, оны не істеу керек? Өзі шешуге қабілетті болу керек. Соған біз дағдыландыруымыз керек оқушыны, баланы жағын. Ғылыми зерттеу дағдылары, қарым-қатынас, тілдік дағдыларды, да, мысалы тілдік, төрт тілдік дағдыны білеміз ғой. Соған кейін сабағымыз барысында тағы да тоқталып өтеміз. Жеке және топпен жұмыс жасай алу қабілеті, яғни топпен жұмыс жасау осы бағдарламаның ең бірінші мысалы ерекшеліктерінің бірі. Топпен жұмыс жасай алмайды, топпен жұмыс жасағанда біз бағалай алмаймыз, кімнің қалай жұмыс жасап жатқанын білмейміз деген сияқты әртүрлі сыңар жақты пікірлер айтып жатады мұғалімдер. Біз оны дағдыландыруымыз керек. Біздің мақсатымыз топпен жұмыс жасағанда ол 6 оқушыны отырғызып қойса бұл топпен жұмыс істеп есептелмейді ол. Оның өзінің де бір ережесі бар, ерекшелігі бар. Соған дағдыландыруымыз керек. Акты саласында дағдылар дегенімізде, міне біз осының бәрін сіздермен осы 80 сағаттық курсымыз барысында жұмыс жасап, біліп кетеміз деген ойдамын. Пікірлер келіп түсіп жатыр екен. Бала жағдайдан шыға білу керек дейді. Дәстүр мен технологияны ұштастыру керек деп ойлаймын. Өйткені ділінен айырылған адам, дінінен айырылған ағаш сияқты деп ойлаймын дейді Ералы. Дұрыс айтасыз, мен даусымыз шықпай тұр ғой деймін, даусыңызды шығарыңыз деп жатыр. Жақсы. Енді болашаққа бағдар рухани жаңғыру. Тұңғыш президент Назарбаевтың 2017 жылы 12 сәуірдегі болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында таяу жылдардағы міндеттер тарауында
алдағы жылдарда мықтап қолға алу қажет болатын бірнеше жобасының алғашқысы қазақ тілін біртіндеп латын әліпбиіне көшіру жұмыстары болады. Яғни біз сіздермен тағы да білу керек нәрсеміз, әсіресе осы қазақ тілі пән мұғалімдеріне ерекше білетін нәрсеміз осы қазіргі болып жатқан латын әліпбиіне көшіру жағдайы болып жатыр, иә. Қараңыздар, қоғамда ерекше серпіліс болашаққа деген зор сенім тудырған болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында қазіргі жаһандану заманындағы сыртқы өзгерістерді жақсы жағына қабылдай отырып, ішкі руханият үшін айрықша мәнді ұлттық болмыс пен ұлттық кодты сақтаудың дара жолының ең маңыздысы қазақ әліпбиіне реформа жасау керектігі айтылды. 2017 жылы 26 қазанда Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қазақ тілі әліпбиін кириллицадан латын әліпбиіне көшіру туралы номері 569 жарлыққа және осы жарлыққа өзгеріс енгізу туралы 2018 жылы 19 ақпанда номері 637 жарлыққа қол қойды. Елбасы жарлығына сәйкес латын графикасына негізделген қазақ тілі әліпбиі бекітілді. жылы 2 наурызда премьер-министрдің төрағалығымен қазақ тілі әліпбиінің латын графикасына көшіру жөнінде ұлттық комитетінің отырысы өтті. Жаңа редакцияда әліпби негізінде ереже жобасын әзірлеп, бекіту мәселелері талқыланып жатыр. 19 жылғы 25 қаңтарда Қазақстан Республикасы премьер-министрінің 18 жылғы өкімімен бекітілген қазақ тілі әліпбиінің латын графикасына 25 жылға дейін кезең-кезеңмен көшіру жөнінде іс-шаралар жоспарланып жатыр, иә. Осы латын әліпбиіне байланысты сұрақтарыңыз болса, пікірлеріңіз болса, жазып отырсаңыздар болады. Ералы айтып жатыр, топпен жұмыс кішкене ақсаңдап тұр. Я, оны біз сабақ барысында тағы да жеке тоқталамыз ол әдістерге. Сондықтан біздің алдымызда әлі 9 күндік курсымыз бар. Сұрақтарыңыз болса, төж кезінде де біз жұмыс жасаймыз. Ералы, көп сұрақтарыңызды жазып, чатқа жіберіп отырсаңыздар болады. Енді тағы да біздің білетін бағдарламамыз бұл Қазақстан Республикасы үкіметінің 2017 жылғы 12 желтоқсандағы номері 827 қаулысымен бекітілген цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы. Мақсатымыз орта мерзім перспективада республика экономикасын даму қарқынын жеделдету және цифрлық технологияларды пайдалану есебінен халықтың өмір сүру сапасын жақсарту, сондай-ақ ұзақ мерзімді перспективада Қазақстанның экономикасын, болашақтың цифрлық экономикасын құруды қамтамасыз ететін түбегейлі жаңа даму траекториясына көшіруге жағдай жасау. Адами капиталды дамыту жаңа жағдайға білім экономикасына көшуді қамтамасыз ету үшін креативті қоғам деп аталатын құруды қамтитын түрлендіру бағыты. Бағдарламаның мақсаты. Яғни бұл бағдарлама 2017 жылы 12 желтоқсанда бекітілген болатын. 2018 жылдан бастап біздің мектепте, ол өздеріңіз мектептеріңізде де білетін шығарсыздар, өздерінің информатик пәні мұғалімдеріне осындай бағдарлама негізінде курстардан өтіп, халықты курста оқытқан екен. Оны мен өткенде осы естіп жатырмын, хабардар болып қуанып жатырмын. 2 апталық курс жүрген, өздері бірінші 2 апталық курсты өтіп, сол алған сертификаттар негізінде халықты осы цифрлық сауаттылыққа бейімдеу үшін өздерінің аудандарындағы тұрғындарды оқыттық деп жатыр. Онда біз жаңағы ЕГОВтан қандай құжаттарды қалай алу керек, қалай кіру керек, жаңағыда қазір ЕЦПК кілті деп жатыр, соны қалай алу керек, қандай өтініш беру керек деген сияқты жұмыстарын бәрін біз түсіндірдік деп жатыр. Одан ары қарай тағы да осы электронды пошта арқылы, интернет желісі арқылы, қайдан билетті қалай алуға, болмаса осы интернет магазин, интернет сауда деп жатыр ғой, бизнес деп жатыр, осылардың бәрін қалай іске асыру керектігі туралы өзіміздің тұрғылықты халыққа жаңағы бөлініп берілген екен.
сол тұрғылықты халықтарға курс өткізгенбіз деп жатыр. Жақсы, бұл яғни жалпы мысалы цифрлық сауаттылыққа мысалы бағдарлап жатыр, иә. Өте жақсы бастама екен. Әлім айтып жатыр, әр сабақ барысында осы әліпбимен белгілі бір мөлшерде оқушылармен таныстырылып отырылуы қажет сияқты де. Жақсы, дұрыс айтасыз. Бұл өзі негізі латын әліпбиі туралы айтып жатырсыз ғой. 9-шы сыныпта да осы латын әліпбиіне байланысты өзі тақырып берілген. Сол тақырыпта 3 сағатқа берілген сабақ болған. Сол жерде де сіздер өздеріңіздің сабақ жоспарларыңызда, қысқартылған сабақ жоспарларыңызда не айту керек, неден бастау керек, қалай оқыту керек. Мысалы әліпбиді әлі де мысалы ескі түрде тұр ғой, енді ол жерде мысалы диграфтар 2 диграф болып тұр, соған байланысты әлі де жаңағы осы техникалық мынау клавиатураға енгізу мәселесі туралы қиындықтар болып жатқандықтан әлде кішкене шешілмей тұр. Оның бәрі осы 25-ші жылға дейін шешіледі. Оған дейін мысалы 22-ші жылы, 21-ші жылы бастауыш сыныптардан бастап біз осы әліпбиді енгіземіз деп айтып жатыр. Сондықтан дұрыс айтасыздар, әр сабақтың соңында өздеріңіздің тәрбие сабақтарыңызда деген сияқты оқушыларға құлақ қағыс етіп айтып отырсаңыздар болады. Енді осы цифрлы Қазақстан бағдарлама креативті қоғамды дамытуға, халықтың цифрлық сауаттылығын арттыруға, инфокоммуникациялық технологиялар саласындағы мамандардың біліктілігін арттыру жолымен адами капиталды дамытуға, креативті ойлауды және тағы басқа дамытуға бағытталған. Аталған бағдарлама электрондық құжат және электрондық цифрлық қолтаңба туралы, байланыс туралы, ақпараттандыру туралы Қазақстан Республикасының заңдарына сәйкес әзірленді. Бұл бағдарламаның өзектілігі креативті қоғамның сандық қайта құруларын дамытудың негізгі қағидаттары мен векторлары болып табылады. Мемлекеттік бағдарлама сандық технологиялар арқылы халыққа білім беруге кең және тосқауылсыз қол жеткізу жолымен өмір сүру сапасын жақсартуға мүмкіндік береді. Міне, бағдарламаның негізгі мақсаттары осы екен. Ары қарай Қазақстан Республикасы үкіметінің 2019 жылғы 27 желтоқсанда номері 988 қаулысымен бекітілген білім беруді және ғылым дамытудың 2020-2025 жылдарға мемлекеттік бағдарламасымен танысамыз сіздермен бірге. Мақсатымыз қазақстандық білім мен ғылымның жаһандық бәсекеге қабілеттілігін арттыру және жалпы адамзаттық құндылықтар негізінде тұлғаны тәрбиелеу және оқыту. Елдің әлеуметтік экономикалық дамуына ғылымның үлесін арттыру. Бұл бағдарламаның мақсаты. Міндеттерімізге кіретін педагог кәсібінің жоғарғы мәртебесін қамтамасыз ету, педагогикалық білім беруді жаңғырту, қалалық және ауылдық мектептердің, өңірлердің, оқу орындарының білім алушылардың арасындағы білім алушының зияткерлік, рухани адамгершілік және физикалық дамуын қамтамасыз ету, экономика қажеттіліктеріне және өңірлік ерекшеліктерге сәйкес оқытудың кәсіптік даярлықтың сабақтастығы мен үздіксіздігін қамтамасыз ету. Қауіпсіз және жайлы ортаны қамтамасыз ету, үздік практикалар негізінде білім алушылардың, педагогтардың және білім беру ұйымдарының сапасын бағалаудың жаңартылған жүйесін енгізу. Білім беру ұйымдарын цифрлық инфрақұрылыммен қазіргі заманғы материалдық техникалық базамен жабдықтау, және білім беруде басқару және қаржыландыру жүйесін вертикалін енгізу деген міндеттер қойылып отыр екен. Енді бұл жерде индикаторлар көрсетілген. Бұл индикаторларды сіздермен біз тыңдаушылардың өзіндік жұмысында түсінбесек іске асырайық. Даусым шықпай тұр ғой деймін.
біздің әлі сіздермен қарастыратын мәселелеріміз тағы да әлі көп, сондықтан бұл индикаторларға мен қазір өтіп кетіп, содан төж кезінде жұмыс жасайтын боламыз. Енді педагог мәртебесіне келейік. Қазақстан Республикасы педагог мәртебесі туралы заң 2019 жылы 27 желтоқсандағы номер 293 бұйрыққа сәйкес заң педагог мәртебесін айқындайды. Педагогтың құқықтарын, әлеуметтік кепілдіктерін және шектеулерін, міндеттері мен жауапкершілігін белгілейді. Заң 21 баптан тұрады. Педагог мәртебесін айқындайтын заң негізі 4 бағытты қамтиды. Бірінші, ұстаздардың құқықтарын кеңейту және өзіне тән емес жұмыстан босату жүктемесін азайту. Екінші, мұғалімнің қызметіне қоятын талаптарды күшейту. Үшінші, материалды емес стимул тетіктері. Төртінші, материалдық ынталандыру. Осындай 4 бағытты қамтиды екен. Заңда орта білім беру ұйымдарының мұғалімдері үшін не көзделген? Заң жобасында ұстаздарға көптеген жаңашылдық қарастырылған. Құрметті әріптестер, бұны қараңыздар. Біріншіден, 20-шы жылы жалақыны 25%-ға өсіру және 4 жыл ішінде 2 есе арттыру көзделген. Бұл іске асты. Қаңтар айынан бастап сіздердің жалақыларыңыз 25%-ға көтерілді. Екіншіден, педагог өз міндетіне жатпайтын функцияларға тартылудан қорғалады. Сонымен қатар енді педагогтерді әскери қызметке шақыру кейінге қалдырылады дейді. Енді мына жердегі екінші мәселе, өз міндетіне жатпайтын функциялардан сіздер құтылдыңыздар деген ойдамын. Өйткені бұрын мектеп, үй аралайсыздар, көше аралайсыздар деп жатқанның бәрін қазір тоқтатты. Ондай нәрсе жоқ деп айтып жатыр. Енді сонымен қатар мына жерде бізде ер азаматтар отыр. Педагогтарды әскери қызметке шақыруға кейінге қалдырылады. Заң бойынша, Үшінші, үлгілік оқу жоспарлары төмендеуі есебінен 2021 жылдан бастап оқу жүктемесінің 18 сағаттан 16 сағатқа дейін төмендейді. 2021 жылдан бастап. Заң бойынша педагогтердің балаларына тұрғылықты жері бойынша мектепке дейінгі ұйымдарға бірінші кезекте орын беріледі. Даусым шықпай тұр ма? Заң аясында қосымша ақы төленеді. Тәлімгерлік үшін бір базалық лауазымдық жалақы, яғни 17.000 теңге төленеді. Сіздерде тәлімгерлік жұмыс жасайсыздар, өздеріңіздің жаңағы стажы, көп мұғалімдер, біліктілігі жоғары, мысалы, қаншама жыл жұмыс жасап, қаншама оқушыларды осы олимпиадалардан, ғылыми жұмыстардан жоғарғы дәреже көрсетіп жүрген мұғалімдерге жаңадан келген 3 жылға дейінгі стажы бар мұғалімдерді осы сіздерге тәлімгерлікке береді. Бұл бұрыннан істеп келе жатқан, атқарылып келе жатқан жұмыс болатын. Ол кезде ол ақысыз болатын, Енді тәлімгерлік үшін бір базалық лауазымдық жалақы, яғни 17.000 теңге төленеді деп тұр. Педагогикалық шеберлік үшін лауазымдық жалақыдан 30 пен 50% аралығында және жаңа қосымша ақы енгізіледі. Халықаралық конкурстар мен жарыстардың жеңімпаздарына түрлі олимпиадалар мен спорттық жарыстардың лауреаттарын дайындаған педагогтерге 3 лауазымдық жалақыға дейін бір жолғы сыйақы төленеді. Магистр дәрежесі бар ұстаздарға 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде қосымша ақы енгізілмек. Сонымен қатар педагогтар сынып жетекшілері мен дәптер тексерген үшін қосымша ақы алады. Мектеп директорлары мен олардың орынбасарларынан білік санаты үшін жалақы арттырылады. Қазақстанның еңбек сіңірген ұстазы құрмет атағы үшін педагогтерге 1000 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде бір жолғы сыйақы төленеді деп тұр. Бұл өзгерістер техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының педагогтеріне де қатысты. 2024 жылға дейін 5 триллион 3 миллиард теңге осы нормаларды жүзеге асыру үшін бюджеттен бөлінді.
бұдан басқа ілеспе заңда ата ананың жауапкершілігін арттыру, бала құқығын қорғау, ұстаздарға әдепсіз мінез құлық көрсеткені үшін орынсыз есептілік қағазбастылық, заңсыз тексерістер үшін нақты санкцияларға, яғни айыппұлдар қарастырылған. Енді біліктілікке қойылатын талаптармен таныстырып өтейік. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің 2019 жылғы 10 шілдедегі 338-ші бұйрығымен бекітілген. Бағана сіздермен осы сабағымыздың басында нені қарастырады, лауазымдық міндеттеріміз нені білуіміз керек деген кезде біз осы біліктілікке қойылатын талаптарды айтып өткен болатынбыз. Жақсы, рахмет. Енді біліктілігі тиісті біліктілік санатын алу үшін міндеттерді анықтай отырып, біліктілікке қойылатын талаптар бұл біліктілігі жоғары деңгейдегі екінші санатты маман, яғни біліктілігі жоғары деңгейлі санаты жоқ мұғалімге қойылатын талаптарға жауап берумен қатар пәнді оқыту әдістемесін өз бетінше әзірлей білуі, белсенді оқытудың тәсілдері мен әдістерін қолдана білуі, білім алушыларды диагностикалық жұмыстарын ұйымдастыра алуы, оқу тәрбие процесінде тұрақты оң нәтижелермен қамтамасыз етуі, мектептің шығармашылық топтардың, әдістемелік бірлестіктердің, білім беру ұйымының шеңберінде озық тәжірибе мектептерінің жұмысына белсенді қатысуы тиіс. Біліктілікке қойылатын талаптар. Тиісті бейіні бойынша жоғарғы педагогикалық білім және мұғалім лауазымдағы жұмыс өтілі кемінде 3 жыл немесе жұмыс өтілінсіз академиялық магистр дәрежесінің болуы керек. Енді біліктілігі орта деңгейдегі екінші санатты маман, мына жерде жаңағы жоғары деңгейдегі екінші санатты маман болса, мына орта деңгейдегі біліктілігі орта деңгейлі санаты жоқ мұғалімге қойылатын талаптарға жауап берумен қатар белсенді оқытудың тәсілдері мен әдістерін қолдана білуі, білім алушылармен диагностикалық жұмыстарын ұйымдастыра алуы, оқу тәрбие үрдісінде тұрақты оң нәтижелермен қамтамасыз етуі, шығармашылық топ әдістемелік бірлестік жұмысында білім беру ұйымының іс тәжірибесінің таратылуына белсенді араласа білуі қажет. Біліктілікке қойылатын талаптар. Техникалық және кәсіптік педагогикалық білімі, мұғалімдік қызметтегі еңбек өтілі кемінде 3 жыл болу керек. Енді біліктілігі жоғары деңгейдегі бірінші санаттағы маман. Біліктілігі жоғары деңгейдегі екінші санатты мұғалімге қойылатын талаптарға жауап берумен қатар пән бойынша оқу әдістемелік талдау әдістерін білуі, оқытудың өзіндік және бағдарламаларын құра және іске асыра білуі, шығармашылық семинарларға, шығармашылық топтар жұмысына жетекшілік жасай алуы, өз жұмысына озық педагогикалық тәжірибелерді қолдана білуі тиіс. Оған қойылатын талаптар. Жоғары педагогикалық білім және мұғалімдік лауазымда еңбек өтілі кемінде 4 жыл, немесе ғылыми немесе академиялық дәрежесінің болуы және мұғалімдік қызметте еңбек өтілі кемінде 2 жыл болуы керек. Біліктілік орта деңгейдегі бірінші санат. Екінші санатты біліктілік орта деңгейлі мұғалімге қойылатын талаптарға жауап берумен қатар өздігінен пәнді оқыту әдістемесін әзірлей білуі, білім алушылармен диагностикалық жұмыстарын ұйымдастыра алуы, шығармашылық топ әдістемелік бірлестік жұмысын озат тәжірибелер мектебін басқара алуы, білім беру мәселесі бойынша педагогикалық басылымдарда, жарияланымдарда болуы керек. Оған қойылатын талаптар. Техникалық және кәсіптік техникалық білім, мұғалімдік қызметте еңбек өтілі кемінде 4 жыл болу керек. Жоғары деңгейдегі санатты маман. Біліктілігі жоғары деңгейлі бірінші санатты мұғалімге қойылатын талаптарға жауап берумен қатар жаңа оқу бағдарламаларын, жаңа педагогикалық технологияларды, оқыту мен тәрбиелеудің әдістерін жасай білуі, оларды сынақтан өткізе алуы, өз пәні бойынша жаңа тәжірибелік тапсырмалар құрастыруы, білім берудегі өзекті мәселелерді шешуде шығармашылық топқа жетекшілік ете білуі қажет. Оған қойылатын талаптар. Жоғары педагогикалық білім және мұғалімдік қызметте еңбек өтілі кемінде 5 жыл, немесе ғылыми академиялық дәрежесінің болуы және мұғалімдік қызметте еңбек өтілі кемінде 3 жыл болу керек. Орта деңгейдегі жоғары санатты маман. Бірінші санатты біліктілігін орта деңгейлі мұғалімге қойылатын талаптарға жауап берумен қатар пәнді оқытудың авторлық бағдарламасын құра білу керек. Бұл жерде қараңыз, авторлық бағдарлама сұрап тұр. Жаңа педагогикалық технологиямен оқыту бағдарламаларын жасай білу керек. Оларды сынақтан өткізу бойынша жұмыс жүргізу, өз пәні бойынша тәжірибелік тапсырмалар құрастыру,
білім беру саласындағы өзекті мәселелерді шешу жөнінде шығармашылық топтарды басқара білу керек. Қойылатын талаптар жоғары педагогикалық білім және мұғалімдік қызметте еңбек өтілі кемінде 5 жыл немесе ғылыми немесе академиялық дәрежесінің болуы және мұғалімдік қызметте еңбек өтілі кемінде 3 жыл болуы керек. Енді осы біз өткен білуге тиіс заңдарды кері байланыс ретінде 3 минуттық кідіріс әдісімен мен мына жерде көп нүктенің орнына осындай деген өз ойымды өзгерттім, мен осыған ойланып қалдым, мен осындай нәрсе таңғалдырды, мен осындай нәрсе түсіндім, мен мынаны басқаша қарайтын боламын деген сияқты пікірлеріңізді кері байланыс ретінде жазып өтсеңіздер, 3 минуттық кідіріс әдісі деп аталады. Оны сіздер чатқа жазыңыздар. Осы аталған жаңағы лауазымдық міндеттеріңізден бастап педагог нені білу керек, қандай заңдарды білу керек, заң аясында біз нені білуіміз керек деген бізде айдар болған болатын, сол бойынша сіздер соған кері байланыс жасап өтсеңіздер. Көрініп тұр ма сіздерге? Мына жердегі көп нүктенің орнына тиісті сөздерді өздеріңіз қоярсыздар. Жақсы, кері байланыстарыңызды сіздер жаза беріңіздер. Мен ары қарай жылжиын, содан кейін қайтып оралармыз. Сіздер міндетті түрде кері байланыс жазыңыздар. Өйткені мен сіздердің сабаққа қатысып отырғандарыңызды байқауым керек. Бір-бірімізге кері байланысқа шығайық. Енді Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрінің 2019 жылы 19 желтоқсандағы номер 539 бұйрығына қосымша Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрінің 2019 жылғы 27 қаңтардағы номері 83 бұйрығымен бекітілген мектепке дейінгі тәрбие мен оқытудың бастауыш, негізгі орта және жалпы орта білімнің жалпы білім беретін оқу бағдарламаларын техникалық және кәсіптік орта білімнен кейінгі қосымша білімнің білім беру бағдарламаларын және арнайы оқу бағдарламаларын іске асыратын білім беру ұйымдарында жұмыс істейтін педагог қызметкерлер мен оларға теңестірілген тұлғаларды және білім және ғылым саласындағы басқа да азаматтық қызметшілерді аттестациядан өткізу қағидаттары мен шарттары. Кезекті аттестация. Әр 5 жыл өткен сайын педагог қызметкерлер мен оларға теңестірілетін тұлғаларға біліктілік санатын беру, болмаса растау үшін мерзімді жүзеге асырылатын рәсім. Екінші тарауда бастауыш, негізгі орта және жалпы орта білімнің жалпы білім беретін оқу бағдарламаларын және арнайы оқу бағдарламаларын іске асыратын білім беру ұйымдарында жұмыс істейтін педагог қызметкерлер мен оларға теңестірілген тұлғаларды аттестациядан өткізу тәртібі мен шарттары. Кезекті және мерзімнен бұрын деп тұр. Бірінші кезең ұлттық біліктілік тестілеу. Оны өздеріңіз білесіздер. Екінші кезең қызмет қорытындыларын кешенді талдамалық жинақтау. Енді педагог біліктілік санатына мамандығы бойынша жоғары педагогикалық және кәсіптік немесе техникалық және кәсіптік білімі бар жұмыс өтіліне талап қойылмастан мынадай кәсіби құзыреттерге сәйкес келетін тұлғалар оқу пәнінің оқу тәрбие процесінің оқыту және бағалау әдістемесінің мазмұнын біледі, білім алушылардың психологиялық жас ерекшеліктерін ескере отырып, оқу тәрбие процесін жоспарлайды және ұйымдастырады. Білім алушының жалпы мәдениетін қалыптастыруға және оны әлеуметтендіруге ықпал етеді. Білім беру ұйымы деңгейіндегі іс-шараларға қатысады. Білім алушылардың қажеттіліктерін ескере отырып, тәрбиелеу мен оқытуда жеке тәсілді жүзеге асырады. Кәсіптік, педагогикалық диалог дағдыларын меңгерген цифрлық білім беру ресурстарын қолданады. Педагог модератор біліктілік санатына мамандығы бойынша жоғары педагогикалық және кәсіптік немесе техникалық және кәсіптік білімі кемінде 2 жыл педагогикалық өтілі бар мынадай кәсіби құзыреттерге сәйкес келетін тұлғалар педагог біліктілік санатының жалпы талаптарына сәйкес келеді. Сонымен қатар оқытудың инновациялық түрлерін, әдістері мен құралдарын пайдаланады. Білім беру ұйымы деңгейінде тәжірибені жинақтайды. Білім беру ұйымы деңгейінде олимпиадаларға, конкурстарға, жарыстарға қатысушылар бар. Бұл педагог модератор біліктілік санатына.
Педагог сарапшы біліктілік санатына қатысушылар мамандығы бойынша жоғары педагогикалық және кәсіптік немесе техникалық және кәсіптік білімі кемінде 3 жыл педагогикалық өтілі бар келесі кәсіби біліктіліктерге сәйкес келетін тұлғалар. Педагог модератор біліктілік санатына қойылатын жалпы талаптарға жауап береді. Сонымен қатар ұйымдастырылған оқу қызметін талдау дағдыларын біледі, тәлімгерлікті жүзеге асырады, өзінің және білім беру ұйымы деңгейінде әріптестердің кәсіби даму басымдығын сындарлы түрде айқындайды, өз тәжірибесін аудан, қала деңгейінде жинақтайды, аудан қала деңгейінде олимпиадаларға, конкурстарға, жарыстарға қатысушылары бар. Педагог зерттеуші біліктілік санатына мамандығы бойынша жоғары педагогикалық және кәсіптік немесе техникалық және кәсіптік білімі кемінде 4 жыл педагогикалық өтілі бар келесі кәсіби біліктіліктерге сәйкес келетін тұлғалар. Педагог сарапшы біліктілік санатына қойылатын жалпы талаптарға жауап береді, сонымен қатар сабақты зерттеу дағдыларын, бағалау құралдарын әзірлей біледі, білім алушылардың зерттеушілік дағдыларын дамытуды қамтамасыз етеді, тәлімгерлікті жүзеге асырады және аудан, қала деңгейінде педагогикалық қауымдастықты даму стратегиясын сындарлы түрде айқындайды, өз тәжірибесін облыс, Нұр-Сұлтан, Алматы және Шымкент қалалары деңгейінде жинақтайды, облыс, Нұр-Сұлтан, Алматы және Шымкент қалалары деңгейінде олимпиадаларға, конкурстарға, жарыстарға қатысушылары бар. Бұл педагог зерттеушілер екен. Педагог шебер біліктілік санатына мамандығы бойынша жоғары педагогикалық және кәсіптік немесе техникалық және кәсіптік білімі кемінде 5 жыл педагогикалық өтілі бар келесі кәсіби біліктіліктерге сәйкес келетін тұлғалар. Педагог зерттеуші біліктілік санатына қойылатын жалпы талаптарға жауап береді. Сонымен қатар авторлық бағдарламасы бар немесе республикалық оқу әдістемелік кеңесе мақұлданып шығарылған оқулықтардың, оқу әдістемелік құралдардың авторы болып табылады. Ғылыми жобалау дағдыларын дамытуды қамтамасыз етеді, тәлімгерлікті жүзеге асырады және облыс деңгейінде кәсіби қауымдастық желісін дамытуды жоспарлайды, республикалық және халықаралық конкурстар мен олимпиадалардың қатысушысы болып табылады, немесе республикалық және халықаралық конкурстар мен олимпиадалардың қатысушыларын дайындайды. Ұлттық біліктілік тестілеуіне қатысу үшін өтініштерді қабылдау уәкілетті орган айқындайды. Ұйымдар тестілеуді өткізу басталғанына дейін кемінде күнтізбелік 15 күн бұрын жүргізіледі. Бұны жақсы өздеріңіз білесіздер. Енді мен бұны айтып отырған себебім біздің тобымыздың 80% жас мамандар екен. Ұлттық біліктілік тестілеу 100 тест тапсырмасынан тұрады. Оқу пәнінің мазмұны 70, педагогика оқыту әдістемесі 30 тапсырма. Тестілеу нәтижесі оқу пәнінің мазмұнының бағыты бойынша педагог модератор 50%, педагог сарапшы 60%, педагог зерттеуші 70%, педагог шебер 80%, педагог оқыту әдістемесі бағыты бойынша педагог модератор 30%, барлықтарыңыз 30%-дан балл жинаған жағдайда 10 болып есептелінеді. Оны сіздер өздеріңіз жақсы білесіздер. Жақсы. Осы қағидаларға бірінші қосымшаға сәйкес аттестацияға өтініш, міндетті түрде ұсыну үшін қажетті құжаттардың көшірмелері, жеке басын куәландыратын құжат, білім туралы диплом, қызметкердің еңбек қызметін растайтын құжат, берілген біліктілік санаты туралы куәлік және бұйрық, біліктілікті арттыру курстарын өту туралы құжаттар, ұлттық біліктілік тестілеуден өткен туралы құжаты, оқу жетістіктерін сырттай бағалау және ағымдағы және қорытынды аттестация нәтижелерін қамтитын аттестаттау кезіндегі білім алушылардың білім сапасының көрсеткіштері, педагогтардың кәсіби жетістіктерін және тәжірибені жинақтауды растайтын құжаттардың көшірмелері, сабақтарды бақылау парақтары, біліктілікті арттыру курстарын өткендеу туралы құжаттың көшірмесі. Яғни осы сіздердің оқып отырған курстарыңыздың құжатының көшірмесі міндетті түрде салынады. Жақсы. Әрбір аттестация алушы тиісті деңгейдегі аттестаттау комиссиясы мынадай шешімдердің бірін шығарады. Өтініш берілген біліктілік санатына сәйкес келді, өтініш берілген біліктілік санатына сәйкес келмейді, өтініш берілген біліктілік санатына бір сат төмен санатқа сәйкес келеді, болмаса келмейді деген сияқты. Біліктілік санатын беруге кезек аттестаттау кезінде аттестаттау комиссиясының өтініш берілген біліктілік санатына сәйкес келмейді деген шешім қабылдаған жағдайда қолданыстағы біліктілік санаты сақталады. Қолданыстағы деп айтып отыр. Аттестация комиссиясы өтініш берген біліктілік санатына сәйкес келмейді деген шешім қабылдаған кезде кезекті аттестация кезінде қолданыстағы біліктілік санаты бір деңгейге төмендейді.
Біліктілік санаттары берілген кезден бастап аттестациялаушылардың келесі біліктілік санаттары сақталады немесе беріледі, сонда теңестіріледі. Екінші санат, бұрынғы айтып жүргенімізде, екінші санат мұғалім бұл педагог модератор болды. Бірінші санат мұғалім педагог сарапшы, жоғарғы санат мұғалім педагог зерттеуші және педагог шебер деп теңестіріледі екен. Рахмет. Енді мерзімнен бұрын аттестациядан өтетін аттестациялаушылар мынадай өлшемшарттардың біріне сәйкес келетін өтініш негізінде жіберіледі. Педагог модератор біліктілік санатына білім беру ұйымы деңгейінде пәндік олимпиадалардың, шығармашылық, кәсіби конкурстардың, ғылыми, спорттық жарыстардың жеңімпаздарын дайындаған тұлғалар, білім беру ұйымы деңгейіндегі кәсіптік конкурстардың, педагогикалық олимпиадалардың жеңімпаздары болып табылатын тұлғалар, аудан, қала деңгейінде өзінің педагогикалық тәжірибесін жинақтаған тұлғалар, бейінді пән бойынша спорт шеберіне үміткер болып табылатын тұлғалар. Ұлттық біліктілік тестілеу арқылы мерзімнен бұрын аттестаттауға мынандай санаттағы тұлғалар жіберіледі. Педагог сарапшы, айтып жатырмын, мерзімнен бұрынға не істеу керек, мысалы. Педагог сарапшыға өту үшін, мерзімнен бұрын тапсыру үшін сіздер қалалық, аудандық деңгейдегі пәндік олимпиадалардың, шығармашылық, кәсіби конкурстардың, ғылыми, спорттық жарыстардың жеңімпаздарын дайындаған тұлғалар, қалалық деңгейдегі кәсіби конкурстардың жеңімпаздары болып табылатын тұлғалар, облыстық деңгейдегі өзінің педагогикалық тәжірибесін жинақтаған тұлғалар, Нұр Сұлтан, Алматы және Шымкент қалалары бойынша, болашақ бағдарламасының түлектері болып табылатын тұлғалар, ғылым кандидаттары, доктор немесе PhD докторы, ғылыми дәрежесі және кемінде 2 жыл педагогикалық жұмыс өтілі бар тұлғалар, ағылшын тілі B2 төмен емес деңгейде меңгерген ағылшын тілінде оқытатын тұлғалар, жоғарғы оқу орнынан білім беру ұйымдарынан педагогикалық жұмысқа ауысқан, кемінде 2 жыл педагогикалық жұмыс өтілі бар тұлғалар, бейінді пән бойынша халықаралық дәрежедегі спорт шебері болып табылатын тұлғалар педагог сарапшы біліктілік санатына мерзімнен бұрын беруге болады екен. Педагог зерттеушіге облыстық деңгейдегі пәндік олимпиадалардың, шығармашылық конкурстардың, ғылыми, спорттық жарыстардың жеңімпаздарын, республикалық, халықаралық деңгейде қатысушылар дайындаған тұлғалар, облыстық деңгейде кәсіптік конкурстардың жеңімпаздары немесе республикалық, халықаралық деңгейде қатысушылар болып табылады. Болашақ бағдарламасының түлектері болып табылатын тұлғалар, республикалық деңгейде өзінің педагогикалық тәжірибесін жинақтаған тұлғалар, ғылым кандидаты, доктор немесе PhD доктор ғылым дәрежесі және кемінде 3 жыл педагогикалық жұмыс өтілі бар тұлғалар педагог зерттеушіге мерзімнен бұрын тапсырылады екен. Республикалық деңгейдегі педагог шеберге республикалық деңгейдегі пәндік олимпиадалардың, шығармашылық конкурстардың, ғылыми спорттық жарыстардың жеңімпаздарын, халықаралық деңгейде қатысушыларын дайындаған тұлғалар, республикалық деңгейдегі кәсіптік конкурстардың жеңімпаздары, халықаралық деңгейде қатысушылар, халықаралық деңгейде өзінің педагогикалық тәжірибесін жинақтаған, педагогикалық практикада ғылыми негізделген әдістерді, авторлық оқыту және тәрбиелеу технологияларын жүйелі түрде пайдаланатын тұлғалар педагог шебер біліктілік санатына мерзімнен бұрын беруге болады екен. Бұл аттестация туралы жалпы осы сұрақтарыңыз болса, кері байланыс болса, жазып отырсаңыздар екен. Жақсы, келесі енді өзіміздің бағалауға көшейік. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің 2008 жылы 18 наурыздағы білім алушылардың үлгеріміне ағымдық бақылау аралық және қорытынды аттестаттау өткізудің үлгілік қағидаларын бекіту туралы номері 125 бұйрығы. 2018 жылдың 14 маусымдағы номері 278 өзгерістермен. Қалыптастырушы бағалау. Жалпы сұрақ қояйыншы, қалыптастырушы бағалау дегеніміз не? Оны қалай іске асырасыздар? Жазсаңыздар. Бағалау сіздер жүргізесіздер ғой, мектепте ол міндетті түрде іске асырылатын процесс. Осы қалыптастырушы бағалау қалай жүріп жатыр, оны қалай іске асырып жатырсыздар, сол туралы ойларыңызды білсем. Әсіресе біздің
жас мамандар. Жазыңыздар. Жалпы бағалау дегеніміз не? Неше түрі бар? Оның ішінде осы қалыптастырушы бағалау дегеніміз не? Оны сіздер қалай іске асырып жүрсіздер деген сұрақ бойынша жауаптарыңызды күтіп отырмын. Сабақ барысында қалай іске асырасыздар? Әр нәрсенің өзінің бағасы болады, иә? Өзіңіздің берген тапсырмаңыз қалай орындалып жатыр, қалай іске асырып жатыр, сіз оған қандай баға бересіз деген сияқты. Жадыра айтады, оқушының жауабына сәйкес бағалаймын дейді. Жақсы. Осы бағалауға қатысты көптеген сұрақтар болып жатады бізде. Сондықтан сіздер мынау бұйрықты міндетті түрде өздеріңізге жазып, түртіп алыңыздар. Бізде мысалы қалыптастырушы бағалау процесін қалай іске асыра, соның бәрін күнделіксін жинап қойыңыздар, папке салып қойыңыздар деп айтып жатады біздің оқушы меңгерушілер дегендегі сұрақтар келіп жатады. Курстан кейінгі қолдау ретінде біз өзіміздің тыңдаушыларымызбен сөйлесіп жатқан, кері байланысқа шыққан кезде соның бәрін салу міндетті ма, оны қалай жүзеге асырамыз, оны қалай белгілейміз деп жатады. Соған байланысты осы сіздерге бұйрықпен таныстырып талқылап өтсек деген ой болатын. Соның алдында сіздермен осы қалыптастырушы бағалау дегеніміз не екенін талқылап алайық деген ойда сұрақ беріп отырмын. Сіздерді бір бағалайын деп отырған жоқпын. Жалпы ойларыңызды білейін деген. Оқушының жауабына сәйкес бағалау дейді. Жадыра, жақсы. Гүлмира апай, қалыптастырушы бағалау күнделікті оқушының жұмысын бағалау. Әрқалай бағалаймын дейді Ералы. Маржан айтады, мұғалім оқушы арасындағы кері байланыс деп ойлаймын дейді. Жақсы. Ондай болатын болса, сіздер енді мұқият тыңдап отырыңыздар. Мына жердегі нәрсені бұл енді суретке түсіріп алғандарыңыз дұрыс, дегенмен де бәрібір жазғанға жетпейді. Ол дәптерде бір жерде сақталып тұрады. Кез келген уақытта ой мына жерде бар еді ғой деп есіңізге түсіргенде жақсы болады. Қазақстан Республикасы Білім және Ғылым Министрлігінің 2008 жылғы 18 наурыздағы білім алушылардың үлгеріміне ағымдық бақылау, аралық және қорытынды аттестаттау өткізудің үлгілік қағидаларын бекіту туралы номері 125 бұйрығы 2018 жылдың 14 маусымдағы номер 278 бұйрықпен өзгерістермен енгізілген деп тұр. Кез келген уақытта осы бұйрыққа сәйкес сіз көрсете аласыз қалыптастырушы бағалау құжаттарын. Қалыптастырушы бағалау нәтижелері басып шығару мен одан ары сақтауды талап етпейді. Қалыптастырушы бағалаудың нәтижелерін ұсыну білім алушылармен орындалған жұмыстарда жүзеге асырылады. Оны басып шығару, оны сақтау талап етілмейді дейді. Бұл қалыптастырушы, яғни сол кездегі оқушының тапсырма қалай орындалды, сол қалыптастыру деп отырғанымыз енді қалып деп тұр ғой, яғни қазақша қалып дегеніміз бір нәрсені, бір затты бір қалыпқа түсірсеңіз, сол заттың формасын береді. Сол сияқты оқушыны қалыптастыру үшін біз бұрынғыдай мә саған оқымадың ба 3, мә саған 2 деген нәрсені қоймаймыз. Баланы әлі біздің бөлім бойынша жиынтық бағалауымызға дейін қалыптастырып, сол дағдыны меңгеру үшін оған сол кездегі тапсырмасына, сол кездегі жауабына баға беріп отырамыз. Кері байланыс жасап отырамыз, Гаухар айтып жатыр, қалыптастырушы бағалау дегеніміз күнделікті сабақ үстіндегі бағалау, әр баланың жұмысын бағалау, Жақсы, рахмет. Енді жиынтық бағалауға көшейік.
Қазақстан Республикасы Білім және Ғылым Министрлігінің 2008 жылғы 18 наурыздағы білім алушылардың үлгеріміне ағымдық бақылау аралық және қорытынды аттестациялау өткізудің үлгілі қағидаларын бекіту туралы номері 125 бұйрығы 2018 жылдың 14 маусымдағы номер 278 өзгерістермен. Бөлім бойынша жиынтық бағалау. Бұл максималды балл. Бөлім бойынша бақылау практикалық немесе шығармашылық жұмыс, жоба, ауызша сұрау эссе. Және бөлім бойынша жиынтық бағалау сабағын өткізу, бөлім бойынша жиынтық бағалауды орындау уақыты реттелмейді. Бөлім бойынша жиынтық бағалау үшін максималды балл 1-4 сыныптарда 7-ден кем емес және 15-ден артық болмауы тиіс. 5-11-12 сыныптарда 7-ден кем емес және 20 балдан артық болмауы қажет. Аптасына 1 сағат оқу жүктемесі кезінде бөлім бойынша жиынтық бағалау 90-да 2 реттен артық емес жүргізіледі. Бөлім ортақ тақырыптар 90-на 3 және одан да көп бөлім ортақ тақырыптарды оқып зерделеген жағдайда тақырыптардың ерекшеліктерін және оқыту мақсаттарының санын ескеріле отырып біріктіріледі. 90-да бір бөлімді ортақ тақырыпты оқып зерделеген жағдайда бөлім бойынша жиынтық бағалау 90-ның екінші жартысында 90-ның соңына дейін кемінде 2 апта бұрын бір рет өткізіледі. Оны 2 кезеңге бөліп жүргізуге болады. Жақсы. Түсінікті ма? Сіздер бөлім бойынша жиынтық бағалау, міне осы бұйрық бойынша тіркеп қойсаңыздар болады. Енді 90-дық жиынтық бағалау. Пәндердің күрделілік деңгейін есепке ала отырып, бір күнде 3-ден артық емес 90-дық жиынтық бағалау жүргізуге болады. Олар 90 аяқталатын соңғы күні жүргізілмейді. Жаңартылған білім беру мазмұнында оқитын сыныптардағы оқушылардың жылдық бағалары 90-дық бағалардың орташа арифметикалық мәнін ең жақын бүтін санға дөңгелету арқылы қойылады. 1 немесе 2 пәннен 2 деген баға алған оқушылар үшін мектеп жасаған кестеге сәйкес жүргізілетін оқу жылындағы материал мазмұнын қамтитын жиынтық бағалау оқу жылында ұйымдастырылады. Қорытынды баға жылдық және оқу жылына арналған жиынтық бағалау бағаларының орташа арифметикалық мәні ретінде қойылады. 3 немесе одан да көп пәннен 2 деген баға алған оқушылар қайта оқу жылына қалдырылады. 1 немесе 2 пәннен 2 деген баға алған оқушылар үшін осы пәндерден қосымша жиынтық бағалау өткізіледі. Қосымша жиынтық бағалаудан 2 деген баға алған жағдайда оқушы сол сыныпта қайта оқу жылына қалдырылады. 90-дық жиынтық бағалау бойынша бізде өте көп сұрақтар келіп жатады. 2 қойып қойдым, енді не істеймін деген сияқты. Есептеріңізді жіберіп қойғаннан кейін хабарласып жататын әріптестер болады. Сондықтан біз 90-дық жиынтық бағалауда біз не өткіземіз? Біз модерация өткіземіз, Модерация өткізу барысында міне осы 2 алған баланың бәрі қарастырылу керек. Сол жерде шешім шығарылу керек. 2 алған бала туралы тағы да қайталап айтып өтейін. 1 немесе 2 пәннен 2 деген баға алған оқушылар үшін мектеп жасаған кестеге сәйкес жүргізілетін оқу жылындағы материал мазмұнды қамтитын жиынтық бағалау оқу жылында ұйымдастырылады. Қорытынды баға жылдық және оқу жылына арналған жиынтық бағалардың орташа арифметика есебінен қойылады. 3 немесе одан да көп пәннен 2 деген баға алған оқушы қайта оқу жылына қалдырылады. 3 сабақтан көп 3-тен жоғары, 2 алып отырса, 3 сабақтан жоғары 2 алып отырса, онда ол қайта оқу жылына қалдырылады екен. 1 немесе 2 пәннен 2 алған бала осы пәндерден қосымша жиынтық бағалау өткізіледі. Бұл сіздерде 90-дық жиынтық бағалау өздеріңіз жасап бүкіл сыныпқа өткізесіздер ғой. Одан басқа қосымша ретінде жиынтық бағалау аласыздар 2 пәннен де. Ал енді одан да тағы да 2 алатын болса, ондай жағдайда сол сыныпта қайта оқу жылына қалдырылады деп тұр. Түсінікті ма сіздерге?
Критериалды бағалау жүйесі, қалыптастырушы бағалау. Енді мақсаттарына мән береміз. Қалыптастырушы бағалау қалай іске асады? Бөлім бойынша жиынтық бағалау қалай іске асады? 90-дық жиынтық бағалау қалай іске асатыны туралы сіздермен қазір талқылайтын боламыз. Ең алдымен біз қалыптастырушы бағалаудан бастаймыз, критериалды бағалау жүйесінде. 8-2-1-1 деген біз мақсатты алып отырмыз. Яғни бірінші код білесіздер, ол 8 сыныпты білдіріп тұр. 2 дегеніміз ол оқу мақсатын білдіріп тұр, яғни бізде қазақ тілде бұл оқылымдағысын алып тұрмыз. Бірінші бөлімшесін алып тұрмыз, бірінші бөлімшесінің бірінші мақсатын. Яғни бұл жерде тұрақты тіркестер мен көркемдегіш құралдарды қолданып, ауызша мәтіндер құрау деп тұр. Тапсырма. Ұсынылған тұрақты тіркестер мен көркемдегіш құралдарды пайдаланып, сурет пен тақырыпты байланыстырып, ауызша мәтін құраңыз. Тұрақты тіркестер көз ашуғанша, бес аспап, төбес көкке жету деген сияқты. Бұған біз не ұсынамыз? Оқушы осы тапсырманы орындау үшін біз оқушыға дескриптор ұсынамыз. Яғни бұл тапсырманы қадам-қадаммен орындау деген сөз. Оқушыға тапсырма берілді, бірақ ол оқушы абдырап, неден бастайым, қалай жасайым деп отырып қалмау үшін біз оған дескриптор береміз. Дескриптор бұл тапсырманы орындаудың қадамдары деп аталады. Суретпен тақырыпты байланыстырып әңгіме құрайды деп бірінші қараңыз. Суретпен тақырыпты байланыстырамыз. Содан кейін тұрақты тіркестер мен көркемдегіш құралдарды қолданамыз деп тұр. Осы дескриптор арқылы оқушы берілген тапсырманы орындап шығады. Бұл бізде қалыптастырушы бағалау. Осыдан орындағаннан кейін сіздер енді қай жерде, қалай қате кетті, не істеді, қалай болғанда дұрыс болар еді деген сияқты өзіңіздің кері байланысыңызды бересіз. Енді бөлім бойынша жиынтық бағалауға көшейік. Осы тапсырма, осы мақсат, осы мақсатқа байланысты мынандай тапсырма берілген бөлім бойынша. Мәтінді мұқият тыңдаңыз, берілген тұрақты тіркестерді қолданып, өнертабыстың адам өміріне пайдасы туралы ойыңызды білдіріңіз. Заңның бұзылуына қарсы бұл қорлығының көмегімен ет тауық ет сүт деген сияқты мәтін беріп тұр, тұрақты тіркестер беріп тұр. Енді бұл жерде оқушыға біз не ұсынып тұрмыз? Бағана қалыптастырушы бағалауда біз дескриптор ұсындық, бөлім бойынша жиынтық бағалауда не ұсынамыз? Құрметті әріптестер, жазып жіберсеңіздер. Мына не көрсетіліп тұрған? Бөлім бойынша жиынтық бағалауда қараңыздар, бал қойылып тұр. Дескриптор бар, критерий бар, тапсырманың номері бар, Оны біз не деп айтушы едік? Бөлім бойынша жиынтық бағалауды сіздер осыны жүзеге асырып жүрсіздер ғой, қолданып жүрсіздер ғой. Қане жазайық, бір-екі әріптес жазса, есімізге түсірейік. Кеше ғана 1.90 бітті, 1.90 бітірдіңіздер, сонда бөлім бойынша жиынтық бағалау алдыңыздар, 90-дық жиынтық бағалау алдыңыздар. Яғни қалыптастырушы бағалауда біз дескриптор ұсынамыз, бөлім бойынша жиынтық бағалауда біз не ұсынамыз? Рубрика ұсынады екенбіз, әріптестер. Яғни рубриканы біз кімге береміз? Мысалы, осы сіздің 8-ші сыныбыңыз деп айтайық. Осы 8-ші сыныпта сізде 4 8-ші сынып бар. 4 8-ші сыныптың әрқайсында 25 баладан бар деп айтайық. 25 балада 100 бала болады сізде. Сол сіз 100 балаға рубрика жазуға тиістісіз ба? Жазып жүрсіздер ме осы рубриканы? Қалай қарайсыздар? Жазамыз дейді. Гүлмира апай, осы 8 сынып 100 балаңызға рубрика жазасыз ба? Оны сақтайсыздар ма?
Жақсы, яғни рубриканы қараңыздар әріптестер. Сіз сыныбыңызда 25 бала болса, 25 балаға рубрика беруге міндетті емессіз. Яғни сіздің деңгейіне байланысты тапсырмалар алады ғой, иә? Дұрыс, енді қараңыз. Осы мақсатқа тапсырма дайындап отырсыз. Сол мақсатқа байланысты сіздің қалыптастырушы бағалау кезіндегі, мысалы, ата-аналардың бәрі ренжіп жатады ғой, осы кері байланыс кезінде мына күнделік кезетке өте жақсы, тамаша деп жазасыздар да, 90-ға келгенде 3 шығады. Болмаса керемет деп жазасыздар да, 90-ға келгенде 4 шығады. Ол не деген сұмдық деген сияқты пікірлер білдіріп жатады, иә? Біз оны қалай іске асырамыз? Біз оны неге қадағаламаймыз? Біз қай жерінде қате кетіп жатырмыз? Біз соны бақылауымыз керек. Біз бостан-босқа ана жерге тамаша, керемет деген нәрсені жазбауымыз керек. Біз әлі де осы тапсырманы орындауға ынталаныңыз, иә? Мына жерде осындай қолдау керек болып тұр деген сөз, ана жердегі күнделіктегі тамаша, керемет деген сөздерді жаңағы копировать етіп сала салуға болмайды. Сол үшін сіз оған жауап бересіз. Енді қараңыз, мысалы, менің балам жаңағы айтып отырғандай тамаша, керемет деп алып келіп жүрді, иә, бағалардың бәрі күнделікті кезетті аштым, бәрі жақсы. Бірақ енді жақсы оқып жүрген бала өз қазақ тілден осы бөлім бойынша жиынтық бағалады, ол 3 алып қалуы мүмкін. 3 алып қалды. Не себеп болды 3 алып қалуы? Неге ол керемет болып келді, сабақта мақсат бөлім бойынша жиынтық бағалады 3 алып қалды? Сол балаға сіз рубрика жазасыз. Осы мысалы жаңа айтып отырсыз ғой, деңгей бойынша тапсырмалар дайындаймыз деп. Ол оқушы қарап отырды, өзінің деңгейін осы тапсырманы ғана орындауға жететіндігін орындап шықты. Себебі ол алдындағы тапсырмаларды түсінбей қалуы мүмкін. Өйткені ол сол мақсатты өткен кезде ол сабақта болмай қалуы мүмкін. Болмаса сіз сабақта болмай жаңағы жиналыс болуы мүмкін. Директор шақырып, сондай жағдайлар болып қалды ғой. Болмаса сіздің орныңызға басқа мұғалім кіруі мүмкін. Сол кездерде оқушының жаңағы мұғалімге әлі үйрене алмаған себебінен ол түсінбей қалуы мүмкін. Сол себептен де оның бағасы төмендейді. Сол оқушыға сіз рубрика бересіз. Міне, мысалы, осы кім айтсақ болады? Мысалы, Мағжан. Астына комментарий деп тұрады ғой, сол пікірлеріңіз жазасыздар. Осындай тапсырманы мына жерде орындай алмай қалды. Мына жерде сөйлемді талдай алмай қалды деген сияқты берілген тапсырмаларыңызға сол өзіңіздің жақсы оқып келген балаңыз төменге түсіп қалған кезде сол оқушыға рубрика бересіз. Енді күнделікті өзіңіз алып жүрген 3 алып жүрген оқушыңыз 3 алса, оған рубрика жазбайсыз. 5 алып жүрген оқушыңыз 5 алса, оған рубрика жазбайсыз. Рубрика сіздің жаңағы жақсы оқып келе жатқан оқушыңыз төмен түсіп кеткен жағдайда ғана сіз рубрика жазып жібересіз. Сол рубрика арқылы